И с этого выходят разные... Ахша сухпат бізде. Хин-ха-ха, уй-а-ха, деп ұныз айқалаватады. Ханша ахша жинадын. Бізде өнерде байып кету өте қиын. Все, 1 800 000 долларов дейді та. И нет, у нас 200 000 долларов. Аналар деп күледі. Қара жігіттер бейті, мотоцикл мен Кенияда бейті тұрады. Шляпа, ақшалуар жаңа, аяқ киім, кроссовы сөйтіп келеміз ғой. Ол видео деген бүкіл әлемге тарап кетсе бола ма? Киімді лев деп қойды. Лев деп қойды? А ты ходила на Австралию? На Австралию не надо, сходи в Индонезию. Да не, я в Индонезии была, я сходил в Индонезию. Да. За миллиард можно было бы снять за 20 лет 10 аватаров. Унир. Мен режиссер, мен вдохновение іздеп жүрмінде қуып жүрмейді де халықтан. Как можно финансовой грамотности научить человека, если у него зарплата 60 000 теңге? Па, и пошло у вас фантазия. Менің ойымша, Нұрлан, сен мықты аналитиксің. Как сделать так, чтобы біздің қазақ халқы, ну, қазақстандықтар были богатыми, бай болсын? Бір екі решение бар. Интрига жасадың ғой жаңа. Блин, столько работаю, бірнәрсе, даже машину не могу поменять. Блин, әнші болу керек еді деген сияқты. Это должны государственную валюту создать. Пока менің қолымнан келіп жатқан ойым ғой, егер де оған ақорда қосылса, ақордада информация көп қой. Ше халықтың ақшасына құуға болмайды. Мақсатын жоғалтып алды телевидение. Балам, көрме оны, ол ағашқаны көрме. И ты его не заставишь пойти на твой фильм. Достар, сәлем, эфирде жүз сұхбат, и бүгін біздің қонағымыз Нұрлан Қоянбаев. Сәлем, сәлем. Пум! Сәлем, қалайсың? Нұрлан, сәлем. Нұрлан, сен телевизияда қанша жыл жүрдің? Мен телевидениеда 2001 жылдан бастап, 16 жылдай, 17 жылдай жұмыс істедім. 16-17 жыл жүрдіңде, вот соңғы 6 жылда киноға кетіп қалдым. Неге? Бір өз сонда кезеңдер болады өнерде. Өзіңіз де бірталай телевидение жұмыс істедіңіз, одан кейін ауыстырдыңыз дегенсе бір жаңа энергия іздейсің деген сияқты. Телевидениеда өзінің, қалай айтсам екен, мақсатын жоғалтып алды телевидение Қазақстанда. Өйткені енді бір басшылар немесе бір жүйе кінәлап айтып жатқан жоқпын, жалпы интернеттің пайда болған бастап телевидениеңіз жағдайы шамалы неғып қалды. Өйткені жұрттардың бәрі біз неге кетіп қалдық қой, телефонға, гаджетке деген сияқты. Сондықтан да мысалы Америка Құрама Штаттарына барған кезде телевидениенің көбісі 70-80% тікелей эфирге шығады, интернетпен жарысады. Если хочешь посмотреть в интернет или там в интернете, все равно бер записку, даже тікелей эфирге шыға бастады телевидение. Ол интернетпен күрес. Америка Құрама Штаттарында телевидение рейтинг өте жоғары. Өйткені барлық нәрсені тікелей эфирге тығады. Бізде соңғы 4-5 жылда жұмыс істеп жатқан кезде телевидение өз мақсатын жоғалтып алған сияқты болды. Мен де біреу кінәлі деп жатқан жоқ, бірақ мен өз өзімді осы жерде таба алмадым. Сондықтан да осы кино саласында бірінші кино түсіріп болғаннан кейін бизнес по-казахски мен өзім осы жұмыс істейтін ортаны таптым деп қуандым. Өйткені кинода өте басқаша жұмыс істейді екен, жауапкершілік басқаша деген сияқты. Сондықтан кино саласына ауыстым. Бизнес по-казахски в Турции. Мен үлгердім. Үлгер. Иә. Ұнай ма? Ұнады маған. Өйткені менің қызым Диана, мне кажется, она главная фанатка твоя. Мен өте қуаныштымын, өйткені кішкентай балаларға көп ұнайды екен бизнес пайдасы. Мен алдында ойлағанмын, бұл үлкен кісілерге арналған комедия деп. Бір күні балам мектебіне барсам, балам 2-ші сыныпта оқиды, келіп есік жай ашып қойғанмын ғой, ішінде кішкентай балалар жомарт аға деп бәрі суретке түсіп жатыр да. Содан бастап мен ойладым, бізде кішкентай балалардың көрермен бар екен киномыздың. Сондықтан да қазір өте не қараймын киноға, ішінде темекі болмау керек, басқа бір жаман заттар болмау керек деп. Өйткені көрермен кішкентай балалар көп барады екен, соларға енді абай болу керек деп сценаристерге де айтамын. Бизнес по-казахски в Турции, біз Диана екеуміз 31 желтоқсанда қарадық, үлгердік. Премьера қашан болды? 30-ы. 30-ы. Касса қандай болды? Қанша ақша жинадың? Енді қазақша бизнес Түркияда ол көп күткен кино ғой, өйткені біз 2 жылдай пандемия болды, шыға алмай қалды. Сондықтан да осы пандемия осы азайып бара жатқан кезде осы биыл шығып көрейікші дедік та 30-шы желтоқсанда бастадық. Кинотеатрлардың айтуы бойынша осы бастапқы 5 күнде тарихта болмаған не болды деді, ажиотаж.
Ано кезінде Мүткүн Чакраборти кезіндегі ажиотаж бар еді, билет жоқ. Сондай кез болып жатыр деп кинотеатрлар айтқан. Өйткені неге десем, азанғы 10:20-дағы сеанстан түнгі 1-ге дейін билет жоқ дейді. Енді басында ғой. Одан кейін қаңтар айында бір жағдай болғандықтан біздің киномыз тоқтап қалды. Бүкіл Қазақстан бойынша кинотеатрлар жабылды. Киномыз көрсетілмей қалды. Сеткада ол қанша күн болу керек еді? Жалпы жақсы кинолар бір ай, екі ай болады ғой, жақсы кино болса. Өйткені мысалы кинотеатрдың бұл енді бизнес қой, енді кинотеатрлардың иелеріне. Сондықтан да ол кинотеатрлар егер оларға ақша түсіп жатса, олар қоя береді. Егер де кино онша емес болса, олар бір аптада, екі аптада алып тастайды. Есеп бойынша Қазақстандағы ең кассовый кинолардың біріне кіретіні тарихқа. Елімізде осындай жағдай болып қалды, сондықтан да енді 10 күндей ЧП болды Қазақстанда. Сондықтан көрсетілген жоқ бизнес бағасы. Енді қазір қайтадан кинотеатрлар қойып жатыр. Соған рахмет, барлық кинотеатрларға, көрермендерге де рахмет, қолдап жатыр. Біз кеше ғана осы Қазақстандағы рекордымыз жаңарттық. Бизнес бағасы Корея еді ғой рекорд жасаған. Енді біз одан асып кеттік кеше. Қаншаға? Айта берейін ба? Айта бер. Мен 6 миллион теңгеге асып кетті дәл қазір. Бірақ супер. Кинотеатрда әлі болып жатыр. Болып жатыр. Митинг басталғанда сен не ойладың? Өйткені сен көріп тұрсың ғой, иә, сенің фильмің жаңа ғана шығып премьерадан, иә. Сенде енді сен бизнесменсің ғой, иә. Расчет болды ғой. Өзім кином туралы ойлаған жоқпын, өйткені бізде митинг елімізде әр четверг сайын болмайды ғой, сондықтан да 30 жылда бір рет болады деген сияқты. Сондықтан митинг болады. Сенің премьерам болғанда, как будто күтіп-күтіп, Қоянбаев өз фильмін түсіріп, премьерасын жасады деп. Жоқ, енді елде, жалпы мирный митингтер елде болу керек. Барлық тақырып бойынша, қазір мысалы Алматыда осы загрязнение дейді жаңағы, сол туралы митингке шығайын деп жатыр дейді, өйткені бізде Алматы шынымен де өте смог көп та. Сосын тағы басқа тақырыптар. Жалпы елімізде адам өз ойын білдіру керек. Сол кезде осындай нелер болмайды да, қақтығыстар. Они должны айту керек өзінің ішіндегі. Выпустить пар. Иә, мысалы Кореяда болсын, Корея Сеулға бардым, өтіп бара жатсаң бір 5000 адам «Үй-ха-ха! Үй-ха-ха!» деп бірнәрсе айқайлап жатады, не істеп жатырсың? А олар бір нәрсеге қарсы дейді да. И олар мына жерде митинг болып жатыр, мына жерде өмір болып жатыр, олар да өзінің митинг жасайтын орны бар деген сияқты. Жалпы демократиялық ел құру үшін бізде әр азамат қазақстандық өзінің ойын айта білу керек, айтатын құқығы болу керек. Егер де ол өз ойын айтатын болса, ол это не значит, ол жаман кісі немесе не хочет тишины деген сияқты. Жоқ, өзі оппозиционер. Иә, жоқ, әр адам өз ойын айту керек деп ойлаймын. Сондықтан да жалпы халық өз пікірін айтып жатқан кезде, осы қаңтар айында мен ойлаймын, о, мынау жақсы өзгеріске алып келсін, еліміз дамысын деген сияқты. Енді көптеген білмейсің ғой, ондай кезде басқа біреулер пайдаланып кетті. Жарайды, оны саясатқа араласпай қояйық. Бірақ әрине уайымдадым. Мен қалай уайымдадым? Жалпы киноға емес, оның кинодан ақша қайта ма қайтпай емес, мен ойлағаным жалпы өзіміз мемлекет ретінде, халық ретінде болашағымды уайымдадым да, балдарымның болашағын. Өйткені мысалға мен кино түсіріп жатырмын, Түркияға бардым, енді қолдан келгенше еңбек етіп жатырмын, енді күшті кино түсіріп жатырмын деп айта алмаймын, бірақ қолдан келгенше еңбек жасап жатырмыз. Сөйтіп барып ана актерларды келістіріп, олардың өзінің уақыттары болмайды ғой, бәрі турецкий актерларын сөйтіп бәрін шақырып түсірдік. Одан кейін пандемия басталды, өйтіп, бірақ біз қолдан келгенше істедік. Мен өз жұмысымды істедім, сөйтіп киноға шығардық. Бірақ халық жаңағы митингке шығып, одан кейін ЧП болып кинотеатрлар жабылды. Халық не үшін шықты? Өйткені халыққа қалай айтсам екен, енді шын ғой, бұл жерде ешқандай бір ақылшы болайын деп жатқан жоқпын. Бізде халықта ақша аз, халықтың айлығы аз деген сияқты. Олардың бізде елде справедливость болу керек. Менің ойымша әр адамға мүмкіншілік болу керек. Әрбір қазақстандықта должен быть шанс на успех. И мен өзім мысалға өз шансы на успехымды мысалы еңбек арқылы көрдім да, мысалы кино түсіріп көрейін, кином жақсы болса, халық қолдаса жақсы болар, берекелі болар жұмыс істеп. Бірақ маған байланысты емес екен.
Жоғар жақта, мысалға, идеологиямен 30 жылдай дұрыс мүмкін айналыспаған шығар. Дұрыс бір жасамаған себептен сондай жағдай болып қалды қаңтар айында. Сосын мен ойлап қалдым, маған байланысты емес екен. Өз салаңда профессионал бол, профессионал болма, не от тебя зависит, оказывается, в нашей стране, деп, мен өкініп қалдым. Ведь получается, мы должны все заниматься сейчас политикой. Если мы не займемся политикой, с тобой займусь деген сияқты. Сонда ой келді, онда мен бой бұрын бүйтіп ойлағам, эй, төбедегілер ақылды ғой, олар, они умные, они за нас решают, я пойду комедию снимать. Оказывается, Казахстане рано комедию снимать, рано заниматься творчеством, деп ойлап қалдым, да? Пока это не решится, пока у нас не будет, там, не знаю, правильные законы, правильное вот это отношение. Саясатқа кеттім демейді, бірақ енді еңбек еткеннен кейін біраз өзім қаражат шығарамын, өзім жаңағы инвесторлар бар, партнерлар, олардың ақшасын қайтару керек, тек қана ақшасын ғана емес, ол жерде жаңағы енді бөлісесің ғой, сондықтан да уайымдайсың. Бұл кәдімгі кәсіп қой. Қатты уайымдадым, бірақ бәрі жақсы болсын деймін. Халықпен көрген күн енді бізге көреміз ғой бәрін. Сол фильмға қанша қаражат кетті? 500 мың доллар кетті. 500 мың доллар. Қазір уже ақшаны қайтардың. Ақша қайтты, енді төбе үстінен шамалы ғана бір пайдасы бар. Бірақ енді байып кететін пайда емес. Көп айтады, Нұрлан кинода миллиард тапты, жаңа байып кеткен шығарсың деп. Жалпы бізде өнерде байып кету өте қиын. Жалпы қаражат жинау деген сияқты. Бұл енді өнер үшін айналсасың және өнерде жүргеннен кейін де семьяңды асырау үшін шамалы қаттырақ жұмыс істейсің да, енді талпыныс жасап, бір идеялар іздеп деген сияқты. Бірақ бізде 18-19 миллион халық бар, өзі рынок кішкентай дейді ғой. Мысалы кинотеатрлар 70-80 ғана кинотеатр бар. Мысалға Түркістанда кеше ғана ашылды, қаскелеңде кинотеатр жоқ деген сияқты ғой. Сол кинотеатрлардың санын көбейту керек, халық, жастар кинотеатрға бару керек. Жалпы мен кинотеатрлар иелерімен кездескем, олардың жағдайлары бір мәз емес. Өйткені кинотеатрлар соғу өте қымбат. Экрандар, жаңа зал, бәрін безопасно, миллиондаған доллар ақша кетеді. Олар өзіміз көтере алмаймыз дейді қаражатты. Сондықтан мен үкімет тарапынан ойлаймын да, жалпы осындай мәдениет саласына үкімет долгую ақша салу керек. Это, может быть, не рентабельно сейчас, бірақ ол біздің жастарымыз киноға барады, жастарымыз бір мультфильм көреді, американдық кино көреді, жалпы жастардың жиналатын ғимараттарды көбейту керек, баратын жерлерді. Көп барлық ауылдарда кинотеатр ашып тастау керек. Бұл иә бір салмақ болады, бірақ қаншама жастарға бұл не ғой? Качество жизни дейді ғой. Өйткені мысалы адам көп жұмыс істесе, да, где-то ему нужно пойти и эмоционально получить какое-то удовольствие, да? Иә, ал жерде мысалы 5 күн жұмыс істейді да, демалыс күндері бала шағасымен кинотеатрға баратын мүмкіншілігі болу керек. Бұны біз айтпауымыз керек бұлай. Бұл 21-ші ғасырда айтылмайтын әңгімелер. Доступ к благам человечества, ол деген цивилизация, ол айтылмайтын нәрсе болу керек. Әрбір ауылда, әрбір районный центрда, да? Әрине. Должен быть кинотеатр. Әрине. Мысалға мемлекеттердің аттарын айтпай қоямын, өйткені кейде айтсам көрермендер жазады, сол ел ұнаса, сол елге кет, онда деген сияқты. Бірақ енді мен шетелге көп әдейі барамын, өйткені енді адам деген бір бірімен араласу керек қой. Жерді бәрімізге ойлап тапқан ғой. Неге англичандар бүкіл әлемде жүреді, Дубайда да жүреді, Кореяда да жүреді, Гонконгта жүреді. Қазақтар бір жерге шығып кетсек болды, кет қалма, кете бер, елге қайтпа. Сондықтан біз енді көп аралауымыз керек, көп көруіміз керек дейді. Сондықтан да бір елде болдым, сол жерде әрбір үлкен қалада, әрбір ауданда бір үкімет тарапынан төленетін бір нелер бар, мекемелер сияқты. Сол жерде мысалы үйде отыратын әйелдерге арналған нелер бар, курсы бар тегін. Келеді оларға, камера түсіруге үйретеді, сосын тамақ пісіруге үйретеді, сосын машина айдауға үйретеді, тегін үкімет тарапынан. Әйел адам мысалға үйде отырып қалмау үшін там близко к дому идет, бір курсылар жазылады. Ол занятость населения, ол не тоже занятость, ол халқыма деген жаңа көңіл ғой. Мен мысалға 100% творческий адам болатын едім, егер де саясатпен ешнәрсемен айналыспасам. Мысалы мен уайымдамауым керек, балам қай мезет садикке барады, неге кинотеатрларда 12 киноның 12-сі де өзге тілде көрсетіледі.
Неге мысалы телевидениеде мысалы 50% қазақ тілінде, 50% басқа тілде болу керек, а кинотеатрда 100% өзге тілде болу керек. Ол жерде не заң жұмыс істемей ма? Көп жерде бір нюанстар бар, неудобный. Мысалы, біз қазақ тілді кино түсірсек, көптеген кинотеатрлар айтады, Нұрлан қазақ тілді киноға бармайды, біз сен киноңды аз қоямыз деп. Мен қай жерде тұрып жатырмын? Не за то, что мен националист немесе бір өз тілімді ал, типа, басқа тілді түсіргенде емес. Минимум өз тілімізде этот нелер болу керек та? Жобалар, кинолар, контент. Контент деген. Сонда елімізде мен қазір осы үкіметке қатысым жоқ, бірақ естіп жатса айтайын дегенім, халықпен санасу керек. Халықтың батасын алу керек барлық жобада. Звезняк ұстамау керек та, бізде билік, біз бәрін білеміз деген емес. Халық біледі ғой. Если спрашивают в Инстаграме или в Фейсбуке, қалай ойлайсыңдар, мынаны жасаймыз ба? Алматыдағы трамплинді миллиондаған ақшаға соғамыз ба? Біз десе халық айтады, ей, соқпай қойыңдар. Тарих бойынша Қазақстанда трамплиннен секретін бір адам аз бізде. Ты когда-нибудь слышал, что там у нас есть хобби, со школы вышли, с трамплина прыгаем? Мама, я пойду там с трамплина попрыгаю. Ол жаман спорт емес, бірақ ол спорт маған емес, басты спорт емес та біздің осы далада. Сондықтан да миллиондаған ақша жаратып, Алматыда мынандай трамплин соғып, ол қазір. Не только Алматыда, еще Көкшетауда. Көкшетауда тұрған трамплин вообще оны даже по-моему ешкім не пользуется. Бізде хоть нәрсе концерт жасап жатыр. Сол сияқты мен қазір кішкентай трамплиннің өзін мысалы келтіріп жатырмын да. Не то, что біз үкімет. Неразумные растраты. Да. Государство, если будет спрашивать у народа, не, это не значит, что правительство или государство там не умное. Это просто алдынала узнать у людей, нам нужно вот этот, вот это, вот это, вот это. Сол кезде, қалай дұрыстап жеткізсем екен, өзіме уәде берген ғой, саясатпен айналыспаймын деп. Егер де үйіміз бәрі дұрыс болса, бәрі заңды болса, справедливо болса, өнерде дамиды, спортта дамиды, бизнесте дамиды. Справедливость болады. Сен 16 желтоқсанда былтыр мемлекеттік марапатты, шапағатты алдың. Құттықтаймын сені. Рахмет. Президентпен кездестің. Қалай ойлайсың, қандай еңбек үшін? Енді маған хабарласты 3-4 күн бұрын. Айтпақшы, осы марапат алардың алдында бір ай бұрын айтылады ғой деп естідім. Осындай ұсынылып жатыр деген. Бір-екі жыл менен документ алған, аттарын айтпай ғой, мекемелерін, өнер мекемелері. Нұрлан, біз сені осындай марапатқа ұсынайын деп жатырмыз. Телевидениядан, ана жақтан, мына жақтан сөйтіп, нелер тапсырасың, кімсің сен деген сияқты, резюме сияқты. Бірақ жыл сайын ешнәрсе берілмейді. Осы жол 2-3 күн қалған кезде, сіз осындай Ақордаға келесіз, осындай марапат аласыз деп, шынымен ба дедім, мен осындай күн болады екен ғой деген сияқты, өзім таңғалып қалдым. Бірақ енді маған не үшін берді деп мен ол сұраққа қиын жауап беремін. Ол сенің бірінші мемлекеттік марапаттың, да? Иә. Құрмет, ешқандай марапат алған жоқсың. Бірақ әрине жыл сайын, енді өз өнерде жүргенден кейін әріптестерім көп алады ғой, соны бәрін құттықтайсың және сен. Бірақ енді үйде отырып осы әзіл саласын біреу елей ме екен, бірнәрсе бере ме екен, жоқ, әзіл саласы жалпы комедия елге маңызды емес шығар деп жүресің ғой енді, керек емес деп, білейін, әнші болу керек еді деген сияқты. Мен де солай ойлаймын. Мысалы, менің құрбым Баян ешқандай марапат алған жоқ, мысалы. Бірақ оның шәкірттері алды. Жақсы ғой енді. Мен айтайын дегенім, ол марапат маңызды емес, ол әшейін темір ғой. Бірақ енді кішкентай жұмысыңды елеп беріп жатқан кезде, мен өзім енді Шиелі ауданынан Алматыға келіп, енді оқып, КВН ойнап, телевидение жаңағы, осы қалай Алматыға келдім, бір күн ұйықтаған жоқпын. Не, былай еске түсіреміз ғой, күнде бірнәрсе ойлап, бірнәрсе идея. 20 жылда өнерде жүрміз. Ең бастысы кішкентай балалар көреді ғой енді, о, Нұрлан ағамыз алып жатыр, Динар әпкеміз алып жатыр десе, кішкентай балаларға егер ол мотивация болса, ол жақсы. Ағаларымыз жұмыс істеп жатыр, әпкелеріміз жұмыс істеп жатыр, мен де сондай
президент қолынан марапат алам деп мотивация болса, сол жақсы. Атак, былай марапат алдым, ертесіне мен өзгердім, мен Ақордада болдым, өзгердім деген ой жоқ. Ақордада бірінші рет болдың ба? Ақордада екінші рет болдым. Бірінші рет телевидение жайлы бір жиналыс болған. Сол 6 жыл бұрын. Президенттен сұраған жоқсың ба? Менің фильмді «Бизнес по-казахски» көресіз бе, көрмейсіз деп сұраған жоқсың ба? Ол жерде уақыт болған жоқ сұрауға. Бірақ біз Кореяда, Сеулда екі мемлекеттің президенттері кездесіп кезде, біз, мен де сол болып, кездесуде болып, Корея кинокомпаниясымен қол қойған. Жұмыс істейміз деген келісім шартқа, президенттердің кездесу кезінде. Сол кезде біз кездесіп қалдық, коридорда кетіп жатқан кезде біз кездесіп қалдық, сол кезде... Қасым Жомарт Кемелұлымен. Иә, президент мырзамен кездесіп қалдық, сол кісі кеше осы 2-3 күн бұрын телевидениеде шыққан бір видеоны айтты. Оны қазір айтпай қояйын, өйткені жарнама болып кетуі мүмкін. Сол видеоны мақтады, күшті екен деп. Сол кезде таң қалғанмын, президенттерді көреді екен ғой деген сияқты. Біржана риза болып қаласың. Азамат Мұсағалиев пен Нұрлан Сабуров сенің юморының стилі оларға қатты ықпал еткенін айтты. Сонда ол қандай стиль? Қандай стиль? Мен естігенім казахский гон дей ма. Казахский гон? Абсурд, абсурд. Жалпы КВН-де, жалпы әзілде көптеген стильдер болады. Мысалы, музыка әлемде де болады, жанрлар, кино, сол жақты, юморда да өзінің жанрлары бөлінеді. Сон біз Ресейге барған кезде өте командалар көпті. Және де біз ойнаған кезде конкуренция өте мықты болды бәсекелестік. Сол жерде бір ерекшелену үшін мен өзім ізденгем. Жалпы команданың өз стилі бар. Бізде команда мықты-мықты ойыншылар, Кумар, Тұрсынбек, Ярик, бәрі енді бір өзгеше КВН-шіктер. Ал мен өзім ойнау үшін стиль іздегем. Яғни неше түрлі интонация. Привет, Москва! Полный зал, Москваға келдің, сен ешкім танымайды, сенде 5-6 минут бар, жаңа ғана сен алдында бір команда сахнаға шығып, жыртып тастады. И одан кейін сен шықсаң, сен одан да күшті өнер көрсетуің керексің. Өнер көрсету мүмкін, бірақ олар саған көңіл бөле ма? Олар енді Москва, күлдіршім мені деп отырады ғой. Сондай 5 минутта, бір доли секундта сәлем Москва деген кезде мен бірден ана команданы ұмыттырып, өзіме көңіл тартып алуым керек. Чтобы они забыли эту команду и сразу включились в нашу команду, это должно забрать их внимание. И сол кезде мен көп интонационно ойлағам. Привет, Москва, как дела? Attention, ну, внимание, типа, чуть-чуть задевая их, прикалываясь, ну, любя им, я думаю. Добро, позитивно. И вот этот позитив максимально пускал. Я и сам в жизни стараюсь быть позитивным, и на сцене тоже вот это вправду играл. Как и в Алмате, тут это гуляем или играем. И также в Москве решил вольно себя чувствовать. Естественно, да? Естественно, да. И это, конечно, приняли. Потому что естественность, я думаю, это прикольно. Ну, позитив всегда прикольно. И с этого выходят разные... Қазақша сұхбат бізде. А, кешірсе. Кейде КВН-де орысша кетіп қаласың, да? Мәскеуде, да, сразу же. Иә, жоқ, орыс достарым алдыма шығып отыр, да? Сол айтайын деген, біз Мәскеуге келген кезде ерекшелену үшін сондай әдісті, стильді пайдаландық. Енді өз әдісімізді, ойбай, күшті дейін мақтай алмайсың ғой, бірақ шыны керек көбісіне ұнады. Көрерменге. И не только көрермендерге, еткені Азамат Мұсағалиев айтты ғой, да? Бір-екі сұхбатта өзі айтты. Нұрлан Қойымбаевтың стилін өзімізге не алдық деп. Енді мен қарсы емеспін. Егер олай өзі айтып жатса, жалпы мен өзімде ойлайтын, неге осы мен стилімді біреу алып кетпейді, өткен мысалы, біреу Галустянға қарап ойнайды, біреу мысалға Наталья Андреевна ұқсас келеді, біреу жаңағы басқа бір КВН-шілерге қарап ойнайды, өсіреді, мысалы, біреу Санганджи болғысы келеді деген сияқты. Мен ойлаймын, біздің қазақтың стилін кім алады екен? Үлкені күшті, 600 команда бүкіл СНГ бойынша, кто же будет последовательный? И соны естігем, осындай Камызякиде команда, олар әлі біз высшей лигада ойнап жүр, олар неде жүрген, бірінші лига, басқа лигаларда, еще нет у них эфира. Сол жерден естігем, осындай жігіт бар, Азамат деген сені жақсы салады деп, ойнайды деп.
Бірақ мен кейін Ресейде ол стиль, жалпы Камызяки деген команда Ресейдегі ең мықты командаға айналды. Иә. Yeah. Өзінің уақытында, өз дәуірінде. Және де Азамат мықты квенштерінің біріне айналды. Целый там десятилетие, там какой-то участок времени в КВН-е. Ол мен әрине қуантады. Өйткені жалпы өзі қазақ бауырымыз. Және де өз ағаларының стилінен шамалы алып, және де айтайын дегенім, Азамат ее чуть улучшил. Имеется в виду, ол Ресейде тұрғандықтан, ода шамалы не бар. Қалай айтсам екен, біз ал, Қазақстаннан барып, Мәскеу барса бір комплекс болады ғой, енді шетелден келдік деген сияқты. Ол өзіміз Ресейдің тұрғыны болғаннан кейін, өз орысша сөйлейді жаңағы, ол стилді күшейтіп жіберді. Шамалы дерзость қосып, жаңағы деген сияқты. Біз шамалы ялшақпыз ғой. Біз кете... Неге ялшақ, вот, кстати? Неге ялшақ? Сахнаға шыққанда, разве вы стеснялись? Микрофон алған кезде, шенседен қорқпайсың, өткен сен Қазақстан атынан шыққаннан кейін, ол жерде ұялып, сүмірейіп отырған болмайды, деп кетесің ғой, бірақ в каком-то потенциале, в каком-то моменте ты останавливаешься. Бір момент келген кезде сен соған дейін ғана смелый боласың, соған дейін ғана күлесің, дерзит етесің деген сияқты. Мына жерден аса алмайсың, өткені, мына жерде мысалға Ресейде Дмитрий Нагиевке олар Дима, стань, пожалуйста, деп олар сен деп сөйлесіп кетеді. А біздің қазақстандық енді көріп жатқан адам немесе жүріп отырған адамға Дмитрий, Константин Львович деп жаңағы сіздік кетеміз, сіз деп, а сіз деген кезде... Субординация. Субординация. Субординация оған кезде көп әзілдер жұмыс істемейді. Мысалға олар бір квеншіктер жүреге түседі да, Константин Львовичтің бетіне қарап тұрады, соның суын ішетпейді. Зал күледі да. Смешно же? Смешно. Да. А оны біз де істей аламыз. Болады істеуге, бірақ біздің... тәрбиеміз шутка жазып атқан кезде оған алып келмейді ол шуткаға. Мы ее не придумаем. Потому что наше воспитание, мировоззрение не доведет до этой шутки нас. Біз ондай шығара алмаймыз. Басқа командаға күлеміз. Мысалы, былай ғой бізде. Бізде Қазақстанда Comedy Club ашқысы келген. Білесіздер ғой, 7-ші канал, кажется. Осыдан 10 жыл бұрын. Сосын тағы да Yellow Black and White деген шоулар ашқысы келген. Бұл жерде Comedy Club Россияда дамып жатқан кезде, осы жерде бір тағы да ашамыз деген бір армян кісілер деген сияқты продюсерлер келген. Сөйтіп оларда болмай қалды. Не получилось сделать Comedy Club? Неге? Біздің қазақстандық көрермен Comedy Club жақсы көреді. Өзінің жаңа тойларына бір жерге шақырады. Рач деп отырады да, көреді телевидениядан, телефоннан деген сияқты. А бірақ бізде болып жатқан кезде әзілдеседі ғой олар, а олар әзілдескен кезде ниже пояса, мысалы, жаман сөздер айтады, там, сол жаман сөзді пайдаланып әзіл жеткізеді. Жаман деп атқан жоқ, бірақ сондай өздері жанр. И бізде осы Қазақстанда сондай Comedy Club болып жатқан кезде, жаңа столы, сондай билет сатылып, адамдар ұялып қалды бүйтіп, жаңа әйелімен отыр, әйелінің подружкасымен отыр. Иә, сосын балаларын алып келеді. Иә, балалар сөйтіп ұялып қалды, ана әзілдер өтпей қалды. Телевизорден біз технично өзіміз аха деп көреміз, бірақ Алматыда ол некорректно сияқты да, не материтесь, пожалуйста. Ну, как не материться, даже стайл, стиль такой, комеди. Нет, не здесь. И өтпей қалды ол проект Алматыда. Сол сияқты есть регионы ментальные, где біз мысалға... Ресейде еркін ұстауға можна, да? То есть можна свободно шутить. Әрине, әрине, бар-бар ол. Ресейде ол кетет, да? Ол өтеді. Даже біздің Нұрлан Сабуров, мысалы, Ресейде тұрып жатыр ғой қазір. Біз оны қолдаймыз. Жоқ, Қазақстанда біз осы жерде отырып оны қолдаймыз, бірақ ол осы жаққа келіп, қазақша боғау сөздер айтып, не айтса, біздің ата-аналар өзің сияқты айтады, ну, балам, көрме оны, ол Агашканы көрме, ол жаман сөз айтып атыр деген сияқты, біз уже балдарымыз тартамыз. А былай, Қазақстаннан көре береміз, о, это наш, деп енді, ол ментальный, мысалға, Ресей шамал неге жақын Европаға, біз өзіміз Азия, жаңа, бізде басқа мәдениет. Біреудің мәдениет жаман, біздікі жақсы деп отқан жоқ, бірақ бізде де, біз кезек-кезек, мысалы, балдардың арасында да бір жаман сөз айтамыз ғой, өзіміз, ау, деп, бірақ өз сондай бір менталитет. Қазір қазақтар трендке шықты, иә? Мәскеуде, ТМД елдерінде, иә. Сен өзің ойламайсың ба сол жаққа бару? Біз енді 2005-2006 жылдары КВН бір күшті кезеңдер болып жатқан кезде, жалпы мықты бәсекелес болды. Бізді шақырған
әңгіме болды да, Мәскеуде қаласыздар ма, бір жобаларды бізде, шын айтсақ, ондай бір қат желание болған жоқ қалуға. Өйткені елге келеміз, елде осы жерде қазақша бағдарлама жасаймыз, Қызық радио, Шатақана, түнгі студия болсын бірнесе, қазақша концерт. Біз енді қазақша контентпен жұмыс істейміз деп өзімізге балалармен уәде бергенбіз. Сонымен айналысуға біз уақыт болған жоқ, Мәскеуге бар. Әрине, Мәскеуге барсаң ол жақсы ғой. Қаражат жағынан да, халқы көп, ол жерде карьерный рост деген сияқты. Бірақ өкінбейміз, өйткені бәріміз кете берсек не болады деген сияқты. Және де мен енді үйде тек қана отырып, осы жерде ғана жұмыс істеймін деген сөз емес. Қазір Стамбулға шығып жатырмыз, Сеулға шығып жатырмыз. Жалпы Қазақстанда жастарға 3-4 жол ашып қою керек. Біздің жалпы қалай айтсамыз, біздің жұмысымыз, қазір мысалы біз жұмыс істеп жатырмыз өнерде. Қолымыздан келгенше келе жатқан жастарға тек қана Мәскеуді емес, Мәскеуді біз 300 жыл сол жол ғой, әнші болады, бірден Мәскеудің голосына барады, бірінші болады, Мәскеуге бару керек. Бізде сосын ана бас көп деген пабликтер бар, жаңалықтар, аттарын айтпай қойын, солар жазып қояды, наши жаңа звезды деген сияқты, и Москваға шыққан адамдар шығарады. И сенің де сұрағың сондай қазір. Мысалы, Мәскеуге бармайсың ба? Мәскеуге барсам ғана менің нем ашылатын сияқты да. Так получилось, типа, если ты в Москву летишь, Москва, да, если ты получился, сен Қазақстанда мойындайды. Мысалға, бізде енді Нұрлан Сабыр, Азамат Мұсағали жақсы ғой енді, бірақ ол жігіттерден мақты ағаларымыз бар, Дуалбек, Нұржан Төлендеев, Жанатбек, Бауыржан ағамыз көп қой енді бізде юморда. Бірақ бізде Қазақстанда міндетті түрде Москваға барсаң ғана, молодец, жаман сөз айтып, рэп оқса да, ой, жақсы көреді да бәрі. Дәл сонда бізде рэпер қазір боғауыз сөз айтып, осы жерде шықсын, ой, не деген тәрбие көрмеген деп баға береді. Шетелге шықса, сонда енді. Бірақ сен бұл трендті бұздың. Сен Кореяға бардың, Африкаға бардың, Стамбулдыға бардың, Түркия елінде бір жыл тұрдың ғой. Иә, бір жыл тұрып, сол жерде біз ол көптеген жоба жасадық. Қазір көп жобалар бас неде тұр, монтажда. Мен жаңа айтып кетейін дегенім, Мәскеуге барған жаман емес. Өйткені жалпы көршілермен араласып тұрған дұрыс қой. Бір жерде отыра бергенше, мысалға, су бір жерде тұрған онша емес қой, жыбырлап тұру керек. Біз осын жаңа тал емес бір жерде тұрған біз жаңағы кеме сияқты шығып кетуіміз керек, ел көруіміз керек, сондықтан Мәскеуге де барсын, бәрі жақ. Бірақ мен ойлағам, жастарға біз қазір жол ашуымыз керек. Тек қана Москваның рыногына емес, Лондонға да ашып берейік. Қазір көптеген жаңағы Айсұлтан режиссер, тағы бір көптеген, мен білемін, операторлар Америка Құрама Штаттарында жол ашып жатыр. Қазір Түркияда да көп өнер адамдары бар. Сөйтіп-сөйтіп ашып-ашып тастасақ, біздің жастар, мен тек қана Мәскеуге баруым керек деп однобоко ойламайды да. Мен Стамбулға барып та өнер көрсете аламын, Сеулға да барып көрсете аламын. Біз жан жақты болуымыз керек. Нұрлан, сен Түркияда бір жыл тұрдың. Yeah. Мен сонда қорқып қалдым, қалып қоясың ба деп Түркияда. Неге именно Түркияны таңдадың? Ол кезде пандемия басталған наурыз айында, сосын пандемия жаңағы локдаун аяқталған кезде майдың аяғында біз отбасымызбен шешім қабылдадық. Бір неге шығып кетейік деп, шет елге деп. Ең ашық тұрған жақыны, өзімізге жақын Түркия мемлекеті болды. Сол елге ғана самолет ұша бастады. Біз билет сатып алдық 25 маусымда, ұшып кеттік сояққа. Сол жерге барып енді бос жатпау үшін келесі бизнес показасын сценарийін жазайық дедік. Бала шағам, семьямды алып кеттім. Сөйтіп Сәбит Рахимбаев, Семен деген жігіттердің үшеуміз біз сценарий жаза бастадық. Сөйтіп Түркияда қарасақ шамалы не өзі пандемия ең карантин басталатын кезде маскың шамалы түсіп тұрса болады, айқайлайтын кездер бар еді ғой, без ответственности Москва деген деп қазір қойды ғой енді, мода прошла деген сияқты. Ана қиын болды Стамбулда жазу, бәрі злый деген сияқты. Сөйтіп біз алдық, қой Анталияға кетіп қалайық, теңіз жағалауында жазайық деп. Сөйтіп барсақ ол жақ арзандау екен, аренда үйде, өйткені пандемия ғой, туристер жоқ. Сөйтіп біз жаңа бір арзан отель алдық, арзан болған жақсы отель, бірақ бағасы түсіп қалған. Сөйтіп сол жерде бір ай сценарий жаздық, сосын пандемия бітпейді, самолеттер қайтадан жабылып қалды.
Сөйт не істейміз едік та, қой киноға дайындалайық деп, актерлар шақырып алайық деп, актерлар шақырайын деп, олар келе алмай қалды. Сөйт бизнес байыз Түркияның жалпы жолы қиын болды. Аяғы да мощный бітті десең. Да? Сөйтіп, сол жерде бір жыл енді пандемияда біз қалып қойдық қой. Не істейміз енді? Мен Түркияны зерттей бастадым. Ақыр біз Түркияда жүрміз. Мына отельде тұра бергенше, 45 күнде отельде тұрғанбыз ғой. Ана отельден балам шаршап кетті. Пап, дейді. Бар, үйге барайықшы, дейді. Үйге самолет жоқ балам, не істейміз? Сөйтіп амал жоқ жаңағы. Зато сен әйелің рахаттанып 45 күн тамақ жасамай релакс алды. Әйелім тамақ әрқашан жасайды, өйткені балдарымыз ерекше тамақ жейді. Мысалы ресторан тамағын жей алмайды. Отельде жасадыңыз ба? Иә, біз андай отельде болады ғой, апартамент кухнясымен. Біз сонда әдейі таңдаймыз, өйткені әйелім пельмен жасап береді балдарға деген сияқты. Сондықтан да ол жасайды, жасауда тамақ. Ну, конечно, легче чуть-чуть, өйткені жаңағы. Я думала, әйелім хоть отдохнула. Жоқ, әйелім шамалы демалды, өйткені жоқты жинайды ғой енді отель болғанда. Біз оны 45 күн тұрғаннан кейін, өзім Қадыр Доғлы деген досымыз, Түркиядағы танымал актер, продюсер, келіншегі де суперзвезда екен, жаңағы Неслихан Атагүл. Сөйтіп біз жақсы дос болып кеттік осы жұмыс барысында. Бір-біріміз танымайтын тұрмыз осы Түркияда, бір достарымыз таныстырды, сен кімсің деп таныстық. Сөйтіп мен кино түсірем, комедия түсірем, мен де осындаймын, сөйтіп танысып кеттік те, бірге жұмыс істейік деп келісімге келдік. Сосын мен бір күн айттым, мен отельден шаршадым, осы Алматыға кетемін ау деген сияқты. Ол айтты, мүмкін осы жерде бір жұмыс істейміз деген сияқты, уақытша көрейік деді, пандемия ғой енді. Сөйтіп бір вилла тауып берді, өзінің үйінің жанында Қадырда көрші болдық. Сол бір вилланы бір жылға неге алдық? 8 айға аренда қалдық. Сөйтіп енді ол кісілер бізге үй тауып берді, бізге жаңа Стамбулда көмектесіп жатыр, өздері енді бір танымал Түркиядағы сондай отбасы. Енді ұят болады, үйге жаңағы достарымыз деп жаңа етке шақырдық. Айкош ет алып, ет асты. Сөйтіп ол кісілер үйге келді қонаққа. Сөйтіп қонақ келгенде біз оны видеоға түсіреміз ғой, бүгін бізде үйде. Мен оны көрдім ол видеоны. Қонақта осында осындай деп шығардық. Ол видео деген бүкіл әлемге тарап кетсе бола ма? Сөйтіп нелер шыға бастады, пабликте лаң қоям ба, Түркияға көшіп кетіпті деген. Ойландым, әзілдеп жаза береді ғой деп, қарасам бәрі сөйтіп маған инстаграмға жазып жатыр, аға неге көшіп кеттіңіз дейді да енді. Мен жазып, бәріне жазып шаршап кеттім. Сосын сторисқа шықтым, мен кино түсіріп жатырмын, жұмыс істеп жатырмын деген сияқты. Сол сияқты сондай бір нәрсе болды, бірақ көшкен жоқпыз, өйткені жұмыс істедік. Біз ол жерде сол бір жылдың ішінде 3 кино түсірдік. Қазақша бизнес Түркияда, қыркүйек айында, сосын қаңтар айында 2020 жыл қателеспесем, Айгу Туску, қазақша бизнестің жалғасы, Еркош туралы кино. Сосын Қадыр Доғлымен біз Митат атты кино түсірдік. Ол кино Түркия нарығына. Түркияның сценарийі, Қадыр Доғлы өз ойнайды, Түркияның актерлерімен. Сен тоже ол ойнайсың? Мен де ойнаймын, бірақ менде кішкентай. Мен жалпы Түркиядағы алғашқы рөлім. Сөйтіп, мен ол жерде продюсер болдым. Сөйтіп, 3 кино түсірдік. Бір жылда? Бір жылда. Ол үлкен еңбек. Біраз енді... Сол Митат атты киноңыз қазір осы сәуірде немесе күзде шығады, қазір Қадыр ол да продюсер, сол шешім қабылдап жатыр. Сондықтан да жалпы Қазақстан Түркия алғашқы киноңыз шығайын деп жатыр. Дұрыс. Түркия нарығына, Түркия кинотеатрына бұйырса. Супер. Сондай жұмыс атқардық Түркия. Айго Тускул қашан шығады? Айго Тускул киносы осы наурыз айында, 13 наурыздан басталып барлық кинотеатрлар шығады. Бұл қазақша бизнес Түркияда киносының жалғасы, күшті жалғасы, Еркош туралы, Еркоштың оқиғалары. Тұрмыс құрғансыз ба? Жоқ. Жігітіңіз бар ма? Ең бастысы мен сізді туып қойма. Саған не, бастықтың кабинетіне қорама? А? Кейінірек кел давай, марш. Қазақша бизнес фильмінің жалғасы. Мен ол жерде көп ойнамаймын, ол жерде айтпақшы ол киноға Қазақстан арнасы көрсеткен Келін телехикаясында ойнаған Ананди, Авика Гор ойнайды. Арнайы Индиядан келіп, ол кезде пандемия ғой. Бізге сол Индияның актрисасы керек болды да, Анандиға звондады. Авика, сен келе аласың ба? Мен келем дейді. Ол кезде Қазақстанды жақсы көреді ол қарындасымыз. Сөйтіп келем, бірақ билет жоқ дейді. Біз деген через Кабул, білмеймін, через Исламабад, әртүрлі билет таптық. Неге алып келдік қой Анталияға.
сөйтіп Анталия келіп, Авика киноға түсіп, сол жерде айтпақшы жігіті не сал, сөз салды да, күйеуге шығып кетті сол жерде. Қайда? Түркияда? Иә. Түркия? Жігітімен келген ғой. А, Индиядан. Иә, Индиядан жігіті келгенде бізге жаңа тосын сый жасаймыз деп, мен не берем дейді де жаңаға. Сөз салам осындай деп. А, жарайды деп, сосын біз Авиканы алдадып, қазір теңіз жағалауында тағы да түсірілім болады деп. Авика өз профессионал қыз ғой енді. Типа, сіздер айттыңыздар ғой, финиш деп, басқа съемка жоқ деп. Сосын біз айтқан кешірім сұраймыз, бір сахнаны. Ойлаған шығар, қазақтар. Қалай киноны түсіреді? Иә, пайдаланады деп, типа, воспользуется деп. Солай болып қалды өзі ситуация. Бірақ енді білеміз ғой, қазір аяқ жағы күшті болатын. Авика бір сахна бар, соны түсіре салайық деп. Ол да енді жақсы қыз ғой, түсінеді, бірақ енді көріп тұрмыз енді бітті ғой деген сияқты. Гонорар уже төленді, да? Жоқ, сайт ол гонорар вообще сөйлеген жоқ. Қанша бересіздер, сонша сондай өзі жақсы қыз. Сонда қанша бердің? Қазір айтамын десем. Сөйтіп жағалауға барды, камера қойдық, немен дайындалып жатырмыз сценарий, өтірік сценарий енді. Авикаға бір өтірік сөздер қойғанбыз, Авика бүйтеді. Ол біз байқап жатыр, немене мыналар сценарийді енді жазып жатыр ма деген сияқты. А біз Авика айтатынбыз, бұл енді қазір солай болып қалды, сценарийді пропустил, надо доснять. Қазақстанда тура солай түсіреді ғой киноны деп. Жоқ, қазақстанда бәрі күшті түсіреді, только мен ғана солай түсіремін деген. Сөйтіп Авика жарайды, күліп ойнап жатырмыз, сосын жігіт ана жақтан шықты да, гүл беріп, шарлар ұшып, күйеуге шығасың ба деген кезде Авика жылап, біз де жылап. Сөйтіп күшті кино түсірдік, Айго Тускул атты. Жалпы мен кинода, барлық жұмыста мән берем коллективке, ұжымға. Осындай жағдайлар болса қуанам, мысалы егер де қазақша бизнес Түркияда түсіріп жатқан кезде де жаханда өзі бақытын тауып деген сияқты. Сосын жаңағы Айго Тускул түсіріп жатқан кезде Авика көріп күйеуге шығып жатыр. Бір бұл маңызды сәттер да, өйткені кино киномен, жұмыспен, бірақ мына жерде өмір болып жатыр да. Сондықтан да сондайға мән беремін, және де сондай коллективтің, ұжымның көңіл күйіне мән беріп жүрмін жұмыста. Потому что мы не должны только работать. Во время работы мы должны жить деген сияқты. Коллектив енді сен достарын, иә, сонда? Сабит деп тұрсың. Енді коллектив қой ол жұмыс істейтін, бірақ дос болып кеткенбіз. Гонорарды қалай төлейсің? Мысалы, мен естідім, и түріктің жұлдыздарына, и біздің қазақстандық актерлеріне гонорар, по-моему, одинаковые были, да, гонорары? Біздің қазақстандық актерлар, енді қалай десем екен, гонорарын айтпай қой, өткен олар осы жерде тұрады ғой. Енді аз емес. Түркияның актерлары енді кім қадырда болды, шамалы көптеу алды. Өзі мен осындаймын дегенден кейін. Әрине ол маған, қалай десем екен, не бөгетін жаңағы, санаймын ғой, ойбай, мына ақшаны шығара алмай қаламын деп. Бірақ басқа не қоямын? Мақсат ойыңа жету. Мақсатқа жету. Жарайды, осынша сұрап жатыр ма, жарайды, бере салайық. Ойбай, мына жерде бірнәрсе болды, жарайды, жасай салайық. Өйткені $300,000 түсіресің ба, $500,000 түсіресің ба, ең бастысы күшті шығу керек та. Мысалы, экономда бір $150,000 да түсіруге болады. Тимирязевда жүгіріп жүріп. Бірақ не шығады деген сияқты. Мысалы, Африкаға баруда ол қымбат, Америкаға баруда қымбат. Мысалы, көбісі айтады да, Нұрлан киноны бизнес қылып алған, жаңағы ақшасын түсіреді деген. Жоқ, оны жалпы кино түсіріп жатқан кезде, гонорар содан шығып жатыр ғой әңгіме, жалпы кино түсіріп жатқан кезде ақша табамын деген мақсат қою ол қиын. Халыққа ұнамай қалса ол бармай қалады. Мысалы, «Звездные войны» деген шықты, қанша маркетинг жасаған, $200,000,000 түсірген шығар мүмкін. Енді нереальный маркетинг болған мировой, өтпей қалды. Почему өтпей қалды? Хейтеры или что? Нет, просто не понравилось. Люди же голосуют деньгами, они выбирают. Нет, я слышал, не очень. Дейді бармай қалады. Сондықтан жалпы мен киноиндустрияға кеткен себебім, бағанағы сұраққа жауап бере салайыншы, бірінші сұраққа. Телевидениеден неге кеттім? Бұл киноиндустрияда мен бір әділдік көрдім. Әділдік бар да, мысалға кинотеатрға кассаға келген кезде көрермен 12 кино көреді да, и ты его не заставишь пойти на твой фильм. Просто бүйтіп тұрасың күтіп.
барсакен, барсакен. Өткені, мені таңдашы. Мені біздің киноны көрсе екен деп. Өткені ол мүмтенгесі бар. Айна бір рет киноға келді, бала шағасымен зимой, оделся, такси ұстап келді, машинамен келді, машинамен ұстап. Попкорн алды. Попкорн алды, курткісі бар. Ана, шарфын құлады, ал деп бүйтіп. Кейін кезде, его сложно убедить на твой фильм, он выбирает. Сөйтіп, егер де бизнес показ таңдаса, ол күшті не да, ләззат аласың. Ну, өйткені бизнес показ, ол уже брендке айналып кетті. Жоқ, не сразу же деген, ну, басын айналып. Ну, вот именно сен, вот именно, мне кажется, здесь сразу ты задал тон, да? У тебя сразу было интересно, и ты постоянно, получается, вот с опасом держишь, да, качество сын. И поэтому, мне кажется, люди выбирают бизнес по-казахски. Брак бизнес по-казахски уже телехикая айналып кеткен жоқ па? Айналып берсін. Мысалға, әлем бойынша, мысалға, қандай кино бар? Форсаж ба, басқа бір Мстители, там, 9-я часть, 8-я часть. Егер, мысал, бизнес по-казахски 35 бөлімі болса, а кім Мстители тоқтап қалады 12-мен? Бізге жалғасыта, сосындай бар. Егер де бизнес по-казахски көрілмені көбейіп жатса, біз оны түсіреміз. Егер азайып баратса, оны соңғысын түсіреміз. Болады мысалы, келесі часть не обогнала эту часть, и мы говорим, все это крайняя часть. Это тоже маркетинг ход, друзья, все мы заканчиваем, это крайняя часть, бизнес появится в Австралии. Но если она взлетит, мы опять продолжаем. Пугачева сияқты, я? Мынау менің соңғы концертім. Жоқ, енді, ондай слишком. Ел келеді, халық келеді. Иә, олар... Жоқ, тағы бір концерт болады. Олар я соң көп пайдаланады маркетинг ход. Бірақ біз менің әзілге айналдырып отырмын ғой. Если, мысалы, 8-ші бөлім төмен кетіп жатса, мен айтамын, ну, бітіріп отырмын. Енді келесі кино бизнес по-казахски в Антарктиде деймін, да? Сонымен зимний бизнес по-казахски мен мындай мұздармен бітіремін. Бірақ ол қатты кетіп қалса, жалғасын табады дегенім ғой. Это что значит? Не то, что я приказ, а то, что если зрителям нравится, оно будет иметь продолжение деген сияқты. Жалпы, бұл өмірде бір неге тұрып қалмау керек рамкаға. А неге телехикаяға айналып баратыр деп. Мен сол сөзді естідім да, телехикая айналып баратыр, онда надо утрировать это дедім. Чтобы это слово вообще не было. Телехикаяны, вообще утрировать телехикаянские теманы. Сөйтіп, мен ойлағам, ноябрьде бизнес пайыз Түркия шығады. Ноябрьде. Қарашайында. Сосын жаңа жылдың алдында не шығады? Бизнес пайыз Австралия. Сосын ақпан айында не шығады? Бизнес пайыз Франция. Наурызда бизнес пайыз там Индия. Сөйтіп қатарынан 5 серия шығарамын деген ғой. И өмірде ондай болмаған кинотеатрларда, как сериал сияқты, кинотеатр как сериал қойыш. А ты ходила на Австралию? На Австралию не надо, сходи в Индонезию. Да, не, я в Индонезии была, я сходила в Антарктиду. Да. И мен сонда қатарынан 5 кино шығарамын деген кезде кинотеатрлар күлген. Ойбай, ол қалай деген сияқты. И мен айтамын да, жалпы бұл өмірде рамка ұстамау керек та. Ол маған ешкім, қалай айтсам екен, ол зиян емес қой, ең бастысы. Главное, болады ғой. Ол халқын аватса неге бармасқа, бесеуін бірден көріп ұстаған. Ну, сен уже бұл жұмысты как будто конвейерге қойып ұстаған сияқты. Өйткені сен фильмді, мысалы, бір жылда Түркияда 3 фильм түсірдің. Иә. Мысалы, мен өзім қарасам, Қазақстанда бір фильмді 2 жыл, 1 жыл түсіреді, иә, адамдар. Ну, то есть это такой долгий достаточно процесс. А для тебя легко, неге? Мен сондаймын десе. Үкіметтен халықтың ақшасына түсіретін режиссерлар, они ничего не теряют. Пандемия болсын, кинотеатрда олардың киносы өтпесін, они на входе зарабатывают. Если так... Уже заработали. Дерзить. А почему здесь так надо говорить? Потому что они тратят народные деньги, поэтому надо их чуть-чуть говорить об этом. Надо заканчивать это время. Потому что олар 20 жылда вот этот государственный кинолар потратили, я не знаю, около миллиарда долларов, наверное. Если сейчас они... Если не больше. Вот они сейчас во время пандемии им выделили 54 миллиона долларов во время пандемии, да? Значит, получается, те годы больше. Ну, давайте в среднем возьмем по 50 миллионов долларов в год. За 20 лет они потратили миллиард, да, получается? Да, миллиард долларов потратили. За миллиард можно было бы снять за 20 лет 10 аватаров Казахстану. За миллиард можно было снять, я не знаю, можно было акции Голливуда купить. Есть Голливуд купить. Да. Имеется в виду, можно было Warner Brothers купить, я не знаю, 30% за эти деньги.
Мецудо, я сейчас, маған сал көп журналистер сұрақ қояды. Нұрлан, сен кино жаңа конвейер сияқты немесе, не конвейер сияқты емес, типа тез түресің, оңай көрінеді да елге, оңай емес. Мен просто оңай ретінде көрсетем. Это сколько переживаний, мен өзім үйдегі ін. Даже просто группаны алып, анау Сеулге апарып или Африкаға апарып. Әрине, оны тамақтандырасың, таңертең тұршы-тұршы, жаным, сол, тұрсая! Еще біреу ауырып қалады. Сосын Африкаға барған кезде біздің қыздар барды. Ол қыздардың күйеулері бар, бала-шағасы бар, семьясы бар. Ол қыздар мен аман-есен Африкада елге жеткізуім керек. Оның мамасы-папасы аэропортта күтіп отыр қызын. Бәрі уайым, не то, что комедия, бейді, қара бір, ана қара жігіттер, бейді, мотоциклмен Кенияда бейді, тұрады. А ол Кения, Сомали рядом, олар журналистерді ұрлап, миллион доллар не сұрайды, ақша сұрайды. Біз ұрлап көрді, бір журналист миллион доллар беріндер деп. Оның как раз біз Кения барғанда, сонда инцидент болған 4 ай бұрын. Соның қорғы біз 2-3 адам калашникпен охранник алдық. Біздің жанымызда бейді, автоматпен жүрді. Біз әрейді, ана бейді, автоматпен жүр, жаңа, біз комедия түсіруіміз керек. И қай жерде жүрген білмейсің, еще түнде ұйықтайсың жаңағы кәдімгі ауыл бар ғой, ауылда түсірді ғой. Бізде мысалы ауыл болады ғой, бұл ауылдың ауылы племя болады где-то Кенияның. Анау когда утром просыпаешься, жираф мойнымен сенің спальныңа кіріп тұрады ғой бетіп, сондай регион ғой. Слон деп айқайлап тұрған кезде, бір слондар сөйтіп айқайлай ма, ертең айтпасын, Нұрлан білмейді екен слон қалай. Қазір жұрттар ұстап қалсаң болды, жазып жібереді, слоны не так кричат. Да, значит, вы не были в Африке. Бөсіп отыр әңгімені. Сол сияқты уайым, переживание, жаңа это все. Африкада қанша болдыңыз? Біз Совет екеуміз исследованияға бардық. Қызық, Совет екеуміз келдік Африкаға, екеуміз күле береміз. Первые 30 минут, когда мы в Найроби прилетели, мы с Советом ржали, не знаю, от вот этого адреналина, очень много было добр. А то бы говорю, все кресло, парашютный все кресло, кулькин гилет ловит. Сол сияқты біз Совет екеуміз бір-біріміз, неажиміз Найроби, бәрі қара жігіттер жаңағы болады. Біз Алматыда қара жігіт көрсең, дейсің ғой, ана жақта 40 миллион сонда. Олар бізге қарап жатыр да. Сөйтіп біз еще неге бағамыз, как раз Дубайда 2-3 күн сценарий жазып, Дубайдан шыққанбыз ғой Кенияға. А Дубайдан сол образда шығасың ғой шамалы. Шет елге қазақтар шықса біздің шляпа киіп алады ғой. Сол сияқты жаңағы шляпа, ақшалы бар жаңағы, типа бір аяқ киім, кроссовок сөйтіп келеміз ғой Кенияға. Ақ адамдар сияқты. Империалистер сияқты бетке екеміз ғой, типа сумочкамыз бар. Сөйтіп бізді күтіп алатын адам күтіп алған жоқ. Неге? Ну, білмеймін, пока білмеймін. Сөйтіп Совет екеуміз тұрмыз, қойыңдар осы. Біз өнермен айналыссақ бірнәрсе басталып кетеді, митинг па. Сөйтіп жаңағы аэропортта тұрмыз, күтетін адам бізді кешігіп қалды ма, бірнәрсе күтіп отырмыз, уже күн батып жатыр. Сосын жаңа таксистер келіп жатыр, қайда барады мұндар сендер, только вы вдвоем остались, если что, деген болады бір автовокзал, сонда свет өшіп жатыр уже аэропорттың. Сөйтіп ана ала алмаймыз, менде выход жоқ болып қалған, роуминг қоспаған, вау, как то мен жездем позвонил узнать, маған звонок келді, сразу использует. Осындай Ринат, ол мен жағдайым сұрау керек, сразу Ринат осындай звондайсың, оған звондайсың, анау Норвегия, Швеция әйеліне звонда, әйелі анаған звондасың. Швециядағы бір жігіт, тәжік жігіт бізге көмектесем деген ғой, снять фильм в Африке. Неге десек, ол ағасы былай айтады да, тәжік, мен ата-аналарым Алматыда тұрады. Қазақтар тәжіктері көп жақсылық жасады дейді да, мен де қазақтар бір рет звондап қалған екен, хочу помочь вам дейді. Вы когда-то родителям помогли десе, ол кісі Швециядан ұшып келеді, чтобы помочь. И ол кісіге ұрыса алмайсың да, өйткені ол тегін ұшып келеді да саған көмектесуге. Қайдасың деген, не имеш бірақ. Сөйтіп тұрмыз, ана тапшы қайда деп, сөйтіп Ринат звондады. Оны оказывается басқа входтан күтіп отыр екен. Біз басқа входтан шықтық. Сөйтіп келіп, біздің қазақтар қанша добрый болсақ, бір сағат, екі сағат күтіп қалсақ, біз маскамыз шешіліп қалады ғой. Бірден қайдасың әлі деп жаңағы. Танымаған адам болды ше, а до этого были такие течные культуры. Но не дай бог, полтора часа я где-то просидел. Все. Нету этики. Здесь сейчас. Да. И короче, деп тұрмыз да, деп ол кісі, біз осыны ұзнайып қалды деп, гостиницада енді настроение жоқ. Сөйтіп жүрміз, біз қарадық, бүкіл неге барсақ, Африкада вообще американецтер келіп, бірінші түсіреді екен, Discovery, бірінші, бәріне ақша төлеп тастайды мықты. Операторы, у них ценники большие, мы тоже пришли, олар келіп, все, 1 800 000 долларов дейді да. Нет, у нас 200 000 долларов, аналар
деп күлөт го 200 тысяч доллар. Же 200 тысяч доллар мына жерде ишкен жумуш иштеп. Үйрөнүп калган да уже. Үйрөнүп калган, өткөн Кения не болар, зебры же, жирафтар, они это продают. Получается, улар жаксы турат, э? Ну, сюда есть продакшн компания. Нет, Кения деген развитый страна го. Найроби каласы. Сөйтүп продюсерлер бардык, баары күлдү бизге. И биз гостиницага келдик. До того, наверное, күлген, что весь Найроби естиди, что есть два казаха, которые хотят снять за 10 тысяч долларов кино. Сөйтіп біз отельден все, Африкада түсірмейміз, Францияға барып түсіретін шығармыз деп, сөйтіп ресепшенге түстік, таңертең 7 тазынан все, уезжаем с Африки. И бір әжешка тұр, апашка, где-то 70-те где-то. Сөйтіп ағылшын жасайды, осындай, мен бір продюсерлер іздеген екенсіздер, мен естідім, алыстан келген екенсіздер, я хочу вам помочь деп. Я говорю, о, какая бабушка, деп, жаңа, молодец. Осындай кино, бізде осындаған ақшамыз бар, осы ақшаға не істеп бере аласыз. Все, сіздер ұша беріңіздер, маған не беріңіздер, задание. Мен сіздерге есептеп жіберем, деп. Біз 70-тегі бабушка? Да, үлкен кісі, апа. Зорға өзі бейді. Добрый, біз іздеп келген ғой, бізді уайымдап келген ғой, бүкіл продюсер бізді приколға ұстаған ғой, Найробиде. Анақтай бір продюсерге 200 мың доллар кино түсірейін деп жатыр. Мен өзім сондай бір характерім бар, позитивно. Yeah. Туда не получилось, не получилось. Yeah. Хоть Африку посмотрели. Да, хоть Африку посмотрели, попробовали деген сияқты. Сөйтіп кетіп бара жатқан жаңа бабушка келді, көмектесем деді. Сосын Алматыға келдік, біз готовили Францию. Посольство созванивались, то все. Сөйтіп ана пашка жазып жатыр. Привет, хай, how are you, вы че, где вы? Жіберсеңдерші деп. Ана бабушка, жіберсеңдерші өтіріктен жаңа. Ну, чудо. Қазір жібереміз, ол қымбат баға шығарады, біз айтамыз, бізге ол келмейді, и біз попрощаемся. Бірақ апаның көңілін қимай отырмын, сөйтіп біз жаз жердік, олар үш күннен кейін жаз жерді. Все хорошо, мынаның бәрін мен 240 мың долларға теп жасап беремін. И мен деген, как, несеге жасап береді? Фунг-фунг, алло, точно ма? Я жасап беремін, мне так понравилось, что вы приехали. Вы таки андайып қараған ғой бізді, балдарын, как своих детей. Балдар болады ғой, бап, мен вот это хочу, бір нәрсе деп, біз қимайсың ғой көңілін, сол сияқты бізді қимады ау. Біз сөйтіп келгенбіз ғой жаңағы ақшалармен, Африкада кино түсіреміз, и қайтып бара жатырмыз без настроения. Она вот это, наверное, почувствовала, говорит, я вам помогу, говорит, вы издалека приехали, снимите все-таки деген сияқты. Сөйтіп, ладно, говорит, 100 мың доллар жібер деген сияқты, сөйтіп біз через бухгалтер, бір нәрсе жіберді ана кісіге, бір счетқа. И уайымдайсың ғой, апа енді ауымен жоқ болып кетеді ма, Африкада қайтып аламыз ондай апалар. Сөйтіп ладно, сөйтіп ана кісі жазды, келе беріңдер деп бір апта деген уайымдап болдық, уже уже верим. Сөйтіп біз бардық актерлармен, коллективпен, сөйтіп аэропортқа бағана қайтадан второй приезд. Келсек аэропортта 9 машина тұр жаңағы. Бәрі ер адамдар и бабушка выходит. Красавчик, да? Hello, how are you? Сөйтіп жаным, соған подарки беріп, ана мынау. Но бәрі мен балдарым, бәрі менмен жұмыс істейді, кеттік дейді, машина отыр, отель алып қойған, все договорилось. И короче, все ана күлмейді ана бабушка еще. Серьезно, күйеуіңіз қайсы, күйеуімді лев жеп қойды дейді. Лев вообще, Африкада бар ма, лев па? Лев жеп қойды? Иә. Күйеу охотник па, фотограф па, бір нәрсе болған ғой, соның біреуі шығып кеткен и этот сондай болған дейді. Өзі ақ адам, мен сонда англичанка, австралийка ма сондай. Сөйтіп ағасы имеет вот эти чайные плантации, сол жерде біз кино түсірді как раз. Я к чему вообще, с чего начали? Почему мы Африку? Да, мы что-то просто общаемся. Дружеское общение. Сонымен айтайын дегенім, жалпы енді ол жерде Африка, Корея, Америка, Түркия айтатын әңгіме көп, өте қызық. Айтайын дегенім, бұл комедия түсіру оңай емес, жалпы адамды күлдірту оңай емес. Сондықтан да, ең қиын жанр ғой. Ең қиын жанр, өйткені мысалға драма дейді, драмада мысалы адамды жылату керек. Қалай жылатасың? Мысалға екі сенің мысалға әкесі мен баласы келеді кинода, екеуі көрермен оны жақсы көріп қалады, и бір күні баласын или әкесін сценарий бойынша алып тастайсың. Қайтыс болды, авария болды деп алып тастайсың да, и бәрін жылаймыз. О, как жалко, что енді ары қарай болмай ма, ана бала не істейді деп. Драмада сондай крючоктар бар. Зрительдерді уайымдататын. А комедияда ол да крючок бар, күлдіртетін. Бірақ күлдірту ол жыл сайын өзгеру керек. Мысалы, көп драмаларда ұқсас қой енді, как сказать, ты сопереживаешь. И это есть драма, да, ты сопереживаешь, и все это, тебя задел этот фильм. Да? А комедияда ты шутишь.
Он должен смеяться, улыбаться, а через экран очень сложно. Қиын, да? Экран арқылы. Сондықтан да, жалпы комедия түсіру оңай емес деп айтқым келгені. Сондықтан да, біз неге ол маған оңай сияқты, мен өзім оңай жасаймын, өйткені мен солай қараймын жұмысыма. Мен сөйтіп позитивно, любя дейді. Мысалы, сен біздің менталитетті жақсы білесің. Мысалы, неге мен және менің қызым Диана сенің фильмдеріңді жақсы көреді? Өйткені біз өзіміз қазақпыз ғой. Біз өзімізді, да, сол экранда көреміз. То есть мы просто видим, что это же наша ментальность, да, вот, допустим, там брать на работу своих родственников, дегендей. Енді, жалпы көрерменге жақын кино түсіру, ол да бір үлкен жұмыс. Сценаристердің, жаңа продюсердің, режиссердің, актерлардың да бәрін бірге. Бізде көптеген сериалдар мысалы өтпей жүрді ғой, жаңағы мемлекеттік арнада шығатын көптеген телехикаялар өтпейді. Халық көргісі келмейді, Түркияның сериалын көреді, немесе Индия, Корея. Ал кейбір сериалдар қазір өтіп кетіп жатыр. Интернетте, YouTube-та, сосын жаңа бір Келін деген сериал шығып жатыр мына қазақстандық. Солар өтіп жатыр, өйткені қазір кейбір продюсерлер, сценаристер түсінді. Халыққа жақын дүние түсіру керек, халықпен санасу керек, мен сонда халықтың батасын алу керек барлық жобада. Мен әрбір сұхбатта айтам, кино өнерде жасалып жатқан нәрсені трафаретпен билікке алу керек, правительство, үкіметке. Мысалға, өнер қалай? Әнші халықтың алдына шығып сәлем береді, сосын ән айтады, сосын халықтың көңілінен шығысы келеді. Мысалы, көптеген бізде айтады ғой, Қазақстанда өнер адамдар ғой, әнші ғой, бірінші, ол өте үлкен жұмыс. Өйткені ол халықтың алдына шығып өнер айтады. Халыққа ұнамаса, оның концертіне бармайды ешкім. Оны старается халыққа ұнауға, өйткені халықтың батасын алуға. Сол сияқты үкіметте де, мысалы, ЛРТ болсын, неше түрлі реформалар, жобалар жасаған кезде халықтың көңіліне шығу керек. Халықтың батасын алу керек. Сол кезде үкіметте де проблема болмайды. Мен кейде ойлаймын, жоғары қараймын да, жоғарыда жұмыс істейтін кісілермен де сөйлесем, ол айтады да, Нұрлан, сен жаңа түсінбейсің, бізде үкіметте задачалар көп, мемлекет деген ол ойын емес деген сияқты. Мен былай сыртынан қараймын ғой, енді может үйден легче, бірақ әлі солай ойлаймын. Мысалы, кино түсіруде қиын да, бірақ мен өзім келдім де қараймын. Бұған жеңіл қарау керек, хорошем смысле, позитивпен. Мысалы, үкіметте жұмыс халыққа қарап, халыққа не керек? Халыққа ақша керек. Халыққа балаларын оқытатын мүмкіншілік керек, армандауға мүмкіншілік керек, шанс на успех дейді. Соны үкімет жасау керек. Мысалға, нормальный жолдар, нормальный больница, нормальный мектеп, нормальный осы үкіметке түсіп атқан ақшалар бар ғой, неше түрлі полезный ископаемыйлар. Соның бәрін дұрыс бөлу керек. Мысалға, Ақтау Атырау мұнаймен айналысса, сол жерде 30% Ақтау Атырауға сол ақшаны қалдыра салу керек. Ақтау Атырау бүйтіп көтерілсін, мысалға уран, Қазатомпром деп шиелі, мысалы көптеген жерлерде тауып жатыр, ол қанша зиян келеді экология. Соны түсіне отырып, сол жерде тұратын халыққа джибін де алып беру керек, машинасын да жасап беру, тал да егу керек ол жерде. Экологияны сақтау үшін, жаңағы дұрыстау үшін бәріне қарау керек те, өйткені халық тұрады. Жалпы любой істе бір сөзбен айтқанда халықтың көңілінен шығу керек. Егер де бизнес по-казахски киносы халықтың көңілінен шықпаса, қанша мен маркетолог болайын, қанша мен схемаларды білейін, анализ жасайын, ол анализдің бәрі ерунда болады, егер де халықтың көңілінен шықпаса. Мысалы, көп сөйлейді, Нұрлан, комедия ғой, қойшы, Қазақстанның комедиясы онша емес, или там, почему наши только комедия снимает дейді. Мен бірден екі-үш сұраққа жауап берейін. Бізде Қазақстанда комедия көп емес. Барлық журналистерге жауап берейін. Просто қазақстандық комедия көзге көрініп жатыр. Ана на виду. Почему? Потому что мало на виду драм. Драма түсіретіндер олар уайымдап жатыр, что ой, біздің драманы халық түсінбейді дейді. Неге шетелдің кинолары, драмалары бізді қазақстандықтар түсінеді? Мысалы, Кореяның кино шықты, Оскар алған қай кино еді? Паразиті. Паразиті бізде аншылақ жинады ғой, значит, сосын көрермен көре алады, талғам жоғары. Өйтіп айтуға болмайды. Яғни бізде халық күшті бағалайтын драмалар түсіретін мүмкін әлі ондай көзқарас жоқ. Мықты режиссерлар көп, просто фокус өзгерту керек біздің мықты режиссерларға. Халықтың көңіліне шығу керек те. Мысалы, көптеген режиссерлар танимын, я вот так снимаю, так снимаю дейді де, ну ты снимай за свои деньги, вот так, вот так, вот хоть как снимай за свои деньги. Но если сен 2-3 миллион долларға, 10 миллион долларға халықтың ақшасын жарататын болсаң, извини,
ты тратишь народные деньги, снимай качественно, круто, чтобы это видно было, зачем деген сияқты, да? Басында айтылды, что көптеген режиссерлар Қазақстанда 2 жыл түсірет киноны. Әрине олар халықтың ақшасын алған кезде, 2 миллион, 3 миллион доллар алған кезде, олар жүрет бейді, 6 ай вертолетті алып, МЧС-ін озер іздейді, сосын баратта, со вертолеттен қоны, палатка жасап, со жүрде не нравится, это озер полетели, балқашқа. Ну, конечно, халықтың ақшасымен олар еркелеп жүре береді. Ну, еркелен, но ты сними такой фильм, который завтра мы увидим, деген сияқты. А өзінің ақшасына уже ты по-другому. Экономиш каждую тенге. Мысалға фонд кино, жалпы үкімет халықтың ақшасына түсірілген кинолар ақшасы қайтарылу керек деген заң шығу керек. Те деньги, которые вложились в кино, они должны вернуть. Вот, например, ты взял у государства миллион долларов на фильм, и такой закон должен быть, ты вернешь все до копейки. Мысалы сен инвесторлардан ақша алғанда, аламды қайтарам. Еще процентын қайтарасын. Я прибыль бөлсем. Да. Ол тура бизнес. Солай, да, должен быть. Әрине, ол жалпы Қазақстанда бизнес өте қатты даму керек. Қазір үкімет бизнеске көп көңіл бөлу керек. Жалпы қазақстандық бизнеспен айналысатын компаниялар больше должны открываться. У нас должны быть свои шампуни, свои там пельмени, свои окорочка. Чем больше мы откроем казахстанские компании, казахстанские производства, казахстанские продукты, эти же деньги останутся здесь. Если, например, мы смотрим голливудское кино, 2000 тенге берем с голливудское кино, ол 2000 тенге голливудка етқылады. Казахстандық кино қоларса, ол Казахстанның жерінде қалады. Сол сияқты, егер кинотеатрда 160 кино көрсетеме, жылына соны 80 киносы қазақстандық кино болса, яғни сол 80 киноға жаратылған халық ақшасы осы жерде қалады да, а қазір бізде 98% кетіп жатыр. Мысалы, шампунь аттарын айтпай қойып, біз басым жуамыз, ол шампунь сатып аламыз, ол шампунь ақшасы шетелге кетеді. Біз бірнесе істейміз, телефон сатып аламыз, ол шетелге кетеді. Бізде кетіп жатыр бәрі. Сондықтан да үкімет қазір сондай жағдай жасау керек, что малый бизнес, любой бизнеске атмосфера создавать ету керек. Да, поработай, пахай, миллионер боласың. Сондай жағдай жасау керек. Сол кезде халық бізде өте приемчивый ғой, біздің қазақ халқы өте креативный, ол тез алып кетеді. Біз мысалға елде не күшті екен бірден білеміз ғой, аха, джип күшті, Land Cruiser біздікі. Мысалы, бүкіл әлемде неше түрлі джиптер бар, қазақтар мықты машина алып алған ғой, шынымен де Lexus, Land Cruiser біздікі, там, бізде вкус мықты. Өйткені біз далада өмір сүргенбіз, мына жерде жел үрлейді, мы быстрее решение принимаем. Лучшее забираем, да? Да, біз ана аседлый халық емес, біз крепостьтің астында, артында тығылып өмір сүреміз. Сондықтан да... Қалай ойлайсың, киноға вообще мемлекеттің ақшасын алуға бола ма, или вообще может быть запретить? Үкіметтен, мысалы, сен алмайсың ғой мемлекеттен. Мен алмаймын, иә. Бірақ ана тарихи кино түсіру үшін мен жаратып отқан ақша жетпейді ғой. Мысалы, 300-400 мың доллар тарихи кино түсіру үшін ол ақша жетпейді. Тарихи кино өте қымбат. Олар далада түсіреді, жаңағы киімдер бар, жаңбыр жауып кетсе 4-5 күн күтеді деген сияқты олар. Атмосфера керек, барлық тарихи кинолар драма ғой, уже болт керек, анау керек деген сияқты. Там очень много есть нюансов, и оно удорожание идет. Я это понимаю, но когда продюсерам и режиссерам, режиссерам и продюсерларға халық нашасын 70% немесе 100% немесе 50% қайтарады десе, ол продюсерлер ойланады, ойбай, ерте мен қайтаруым керек деген кезде, ода кәсіпкерлік ой пайда болады. А, не то что өнер, мен режиссер, мен вдохновение іздеп жүрмін, қуып жүрмейді де халықтың ақшасын. Вообще халықтың ақшасына қууға болмайды. Надо перестать баловаться народными деньгами, это очень ответственно. Например, Норвегияның фондын, білмеймін, естуімше, пандемия кезінде олар европейский фондтардан акцияларын бәрін сатып жіберді, американский нелер сатып алады, авиакомпания, но именно американский компаниялар пандемия кезінде 10-20 раз упали. И олар есептеген, а европейский на 6-7 раз. Олар бүкіл фондын ақшасын американский акциялар сатып алады да, и бір жылдың ішінде барлық крутой нәрселер 5-6-кратно өсті. И получается, 700 миллиард доллар Норвегия салды, они заработали за год 3,5 триллиона. Вот так, если... Ну, такой бизнесовый подход, да? Вообще, мемлекетте бизнес-ті айтып отырмын ғой, дамыту керек. Сауда да береке бар дейді ғой, не то, что бізде сауда деген совет үкіметінің кезде жамандап ұстаған ғой, это коммерсант, спекулянт, бірнесе пайдахор деп. Нет, это движок, это экономика, двигать этот нәрсе. Біреу нам пісіреді, біреу пирожки пісіреді, біреу таксиға кетеді, біреу... Движение болу керек, да? Сол кезде біз үкіметтің несіне қарамаймыз.
халық сұрамайды үкіметтен емделуге, немесе бір нәрсеге. Бізді бәрі халықтың өзінің ақшасы болу керек. И ол ақша табуға оған мүмкіншілік жасау керек әрбір азаматқа. Бізде мысалы 80% қазақстандықтарға мысалы айына 1 000 000 теңге табу ол фантастика. Қайдан табады? Там айлық алады 150 мың теңге или 80 мың теңге. Жарайды, кешке жұмыстан шығады да до 9 часов таксовать етеді, ну максимум 10 мың теңге. Ну, невозможно, мы кеше айтып отырмыз ғой, финансовая грамотность надо людям учить. Как можно финансовой грамотностью научить человека, если у него зарплата 60 тысяч тенге? Там не нужна финансовая грамотность. Там он какую-то зарплату получил, солай жарылып кетеді ол. Уже финансовая грамотность даже керек емес деген сияқты ғой. Не, конечно, керек, но в общем айтатқаным, бізде қазақ халқында қалтасында, ну, минимум 500-600 мың тенге лишний болу керек та, әрбір қазақстандықта. Например, как это создать? Это другой вопрос. Да, например, бізде 18 миллион халық бар. Как сделать так, чтобы біздің қазақ халқы, ну, қазақстандықтар были богатыми, бай болу үшін? Ол формула, как КВН-де, кинода, задача, бизнесе. Например, когда сіздер магазин ашасыздар, Айда Комбин, сіздер задача көлік сату, не первый же момент көлік продать, а продать, как продать, что они купят, какая цветовая гамма, где мы стоим, керуэне, фа, и пошло, у вас фантазия. И вы это уже любите эту работу, она и видна с Инстаграма, и охота ваше платье купить, потому что есть там душа, там, не знаю, Айли Адам, брат, я так на Айли Сит Оля Чарман. Анализ бар. Я, мысалы, Айда Каумен, Динар Саджанам, бар, Ким Наланши, Виткен Нажерде, есть душа, работа, ксизлет, да? Сол сияқты үкімет солай қарау керек. Үкімет бит отырып алу керек та, шай. Ақордадан шықпау керек та. Мен қазір жамандап отқан жоқпын. Биліктің ішінде мықты кісілер көп. Олар да біздің халықтың арасынан шыққан адамдар ғой. Просто системно как-то сложилось 30 жыл. Они не могли, не лучшие попадали в решающие кабинеты. Шешім қабылдайтын кезде не креативно думали, а осылай безопаснее деген сияқты, осылай жасай салайықшы деген сияқты. Вот так принимали решение. А мен ойымша бүйтіп ойлаймын. Сейчас мен легко айтып жатырмын. Конечно, қазір көріп отқан саясаткерлер айтар, Нұрлан это легко интервьюда айту. Но даже сөйтіп қарайық. Кино тоже сложно. Но мен бірақ сөйтіп қараймын да, мысалға. Көрермен кинотеатрға келу үшін не істеуім керек? Кассада 12 кино тұр, ол жерде Marvel тұр, жаңағы Мстители тұр, Россиян кинолар тұр. И олар бәрі 100 миллион долларға түсірген кинолар, и такой же маркетинг у них. Отношения, звук, бірнесе, и звезды, там Брэд Питт играет деген сияқты. И у них намного больше шансов выиграть меня, да? Сол кезде анализ жасаймын. А, так, не істейміз. Қазақстандық кино болу керек қой. Біз не можем же 80 лет только шетелдің киносын көруге. Қазақстандық кино болу керек, задача бар. Ол задачаны қалай шешу керек? Жылай бермейсің ғой, барындаш, деп ол бір рет сұрайсың. Инстаграмда. Иә, бір рет сұрайсың, екі сұрайсың, десе халыққа ұнамаса бармайды ғой. Сондықтан ойлайсың, халыққа жаңағы 1000 теңгесін ақтау керек. Кинотеатр 1000 теңге келеді ғой, ол экраннан көреді. Африканы, сонда еңбек көріну керек. Тысяч теңге жалқылмау керек қой. Я вот, например, если я снял на жерде, үйдің ішінде бір жерде, можно такой креатив сделать, что осы жерде кино түсіру болады. Бүйтіп хитрейтеді, бүйтіп түсіріп тастадым да, и ол халық көреді. Ну, это, кажется, халтура деген сияқты. Сол сияқты мен бүйтіп ойладым, егер де американдық кинолар бізде трендте болса, значит, Америкаға барып түсіру керек. И бизнес погас, Америка, идея оттуда появилась. Бар, мен Америкаға барып түсірем, значит, біздің көрермендер Американы сыйлайды екен, Америкада түсірілген кино басқашаша көрінеді екен. Олар да біз сияқты адам ғой, просто біз сол жаққа барамыз да, сол пальманың жанында тұрамыз. Осылай ма кино? Ана бар ғой, француз бүйтетін. Да. Менің ойымша 80% қазақстандықтар ешқашан Америкада болмаған, да? Именно сен Американы көрсетіп жатсың, и именно как казахи чувствуют себя в Америке, да? Соны көрсеттің ғой сен. Мысалы енді, ой, Америка күшті екен, біз Америкадамыз, самый суть ода емес, суть қазақтар американдықтармен кездеседі, қазақтар Африкамен кездеседі. Это встреча культур же, встреча кочевников с американцами, кочевники, жаңа африканцтармен, кәрістермен, культуралармен кездеседі. Мен мысалы мемлекет таңдаған кезде, Германияға барам десем, ойланам, не, қандай кездесу болады. Мысалы қазіргі келесі ойлап отқан ол Австралия. Неге? Өйткені Австралия Қазақстанға өте алыс,
И ешқашан Австралиямен бізде не болған жоқ. Өсек, әңгіме, интриги болған жоқ. Дей соны барамыз. Көрерменге қызық болады деп ойлаймын. Қазақтар Австралияда еркош кенгурудың үстінен оған, шау жүрген сен, страустың үстінен алыпты. Сондай қызықтың химия іздеймін. Менің ойымша, Нұрлан, сен мықты аналитиксің. Анау күні Марғұлан Сесенбаевке подкастқа барғанда, сонда мен оны түсіндім, өйткені сен акцияға да ақшанды жібердің. Сен ойладың, футбол қазір там жабылып жатыр, мен футбольный клубтың акциясын алым, да, сосын кинотеатрлар жабылып жатыр, мен сосын олар өсет, соған. Вот это же все аналитика. Аналитика болғанда, я думаю, енді қазір ақылшы болмақ қойын. Я сам, конечно, учился на это. Мен тарих факультетін бітірдім. Политология болды. Тарих, политология деген ол анализ. Мен сөз, когда ты изучаешь историю, тарих, неге біз осында үлкен жерді алып қалдық? Неге бүкіл, мысалы, бүкіл вселенной бар да? Вообще вселенная, еще неизвестно, басқа жақта біз сияқты адамдар тұра ма, әлі белгісіз да. Сондай вселенныйда ауасы бар, суы бар, күннің расстояниесі дұрыс жерде тұр, жауырқамайтын бір земля деген жер бар да, жер. Сол жерде біздің 9-шы орында тұратын дәу жер алып алғанбыз өзімізше. Ол неге, сол қандай себеппен, неге Украина жаңа Москва қазір, неге анау Польша, Литва, соның бәрін. Соның бәрін ойлайсың ба? Иә. Мен үйде ұйықтарын алдым. Қашан? Мен отыз айдан бері. Мен ұйықтар алдында үйге келемін. Балам қасымда жатады, сөйтіп балам өзі айтады, пап, бүгін не көресің дейді да. Не көрейін дейді. Ну сен жаңа тарих көресің ғой дейді. Өзі қосып береді. И біз көріп отырамыз да, и балам өзі айтады, мынаны көр дейді. Соны қоса саламын. Мысалы, алдын күндері мен Кавказ туралы көрдім. 3-4 документальный кино. Жалпы Кавказда кімдер тұрады, неге оларда проблема бар, неге дамымайды, какие есть нюансы. Сосын неге қарай, Мьянма, Вьетнам, как Пакистан, Индия бөлініп кетті, неге арабский мир Осман империясына егемендік алды. Сон бәрін бүйтіп тарихты зерттейсің, иә? Тарих өзіме ұнайды ғой, өйткені тарих ол біздің тарих қой. Адамның тарихы ол әлемнің тарихы да, мысалы әлем тарих біздің тарих. Сондықтан да қалай велосипед шықты, қалай айфон шықты, ол да тарих. Стив Джобс неге оған келді, неге Америкадағы студенческая баскетбольная лига телевидениеде көрсетеді рейтинг, аншлаг. Ол да тарих, оны да зерттенбейді. 60-шы жылдары басталған баскетбол, да-да-да. Неге мысалға, барлық сол, неге деген сөз кинода, кстати, кездеседі. Почему деген сұраққа жауап беру керек сценарист? Почему этот герой на это способен? Почему это сделал? Почему не может сделать? Тарихта да солай, неге Гитлер былай жасады, неге Сталин былай жасады. Соны өзіме мұғалімдер, ұстаздардың арқасында осындай не беріп қойған әдет. Зерттеу керек. Мысалға кешегі болып жатқан, бізде Қазақстандағы январда, қаңтар айында болған нәрсеген, мен де өзім үйде ойланып, өзім бағам берем. Мен өзім бағам бар. И одан шығу формуласы да бар. Бірақ оны мен ешкім тыңдамайды да. И, как сказать, кейде ойлаймын осы президентпен бір сағатқа кездесуге возможность берсе екен, бір сағатқа. И президент маған айтса, Нұрлан, тура айта бер, ренжімеймін деп. Мен мысалы бит айтып, өз бір-екі решениесі бар. Жалпы Қазақстанда бір-екі решение бар, қалай бүгін шешіп тастайтын. Тұрып жатқан халық. Интрига жасадың ғой жаңа. Осы сұхбаттан кейін сені ақорда да көрсе. Жоқ, ты к этому подвела, мы сейчас идем, я вот сейчас отвечаю на вопросы, я думаю, где же решение? Пост неге жазбайсың? Пост, мен өзім андай, өзіме внимание қатты ұнатпаймын. Мысалы, өзім балдармен де, класстастармен отырған кезде тос сөйлеуге де ұяламын. Мен КВН ойнаған себебім, жалпы тарих факультеті КВН ойнамаған, біз ол команда ұйымдастырайық, КазГУ бірінші орын алсын, одан кейін Алматы бірінші орын алсын, одан кейін Қазақстан. Мен солай жалпы өнерге келгенмін. Просто из-за принципов, что мы можем юморить, мы можем соревноваться деген сияқты, сол принциппен келгенмін. Жалпы мен өзім өнер адамы сияқты юморист емеспін ғой. Мен өзім мектепте только біліммен, жаңағы университетте білім, сосын КВН-нен кейін ойнап кеткеннен кейін, мынандай бар екен ғой талантым деген сияқты, талантым қолынан келеді екен, сол юморға кетіп қалдым. А так мен изначально өзіме вниманиені қатты ұнатпаймын. Мысалы, кеше Түркияға көшіп кетті деген көп шығып еді, ойбай бәріне звондады, ойбай шығармай қойыңдар, мен көшкен жоқ, ойбай ай, мен Нұрлан аға сізге ол не ғой дейді, жаңағы рейтинг, сіз популярны, ойбай керек емес ондай популярность.
керек емес деймін ғой, мен кейде Инстаграмда 30 күн пост сторис шықпауы мүмкін. Бірнесе сөрет салмауы мүмкін, жаңа тоқтар айтады кейде. Бірақ реклама жасайсың, имиджді жасайсың. Реклама мен неге жасаймын, мен шын айтайын, қатты миллионер емеспін, мен өзім қанша өнерде жүрсем де, честно жұмыс істегеннен кейін көп ақша жаратылады. Мен мысалға 500 мың доллар кино тұрса да, оны тағы да көп деген ақшаға мен жаңағы шетелдегі достармен танысам, олар мейрамханаға шақырам, олармен танысам, вообще живу деген сияқты, оған көп қаражат кетеді. Мен Кореяға барам, Австралияға барам, изучаю рынки, на все. Это все, если собрать и бизнес-повязанную сметасына қоссаң, бизнес-повязан невыгодный. Нерентабельный. Просто мен оның бизнес показаске жаратылған ақшасын ғана көрсетемін да, и кинотеатрдан түскен ақшаға прибыль деп. А так мен өмірім и көзқарасым не прибыльный, былай қарасам. Мен әйелім де айнагда айтады ғой, әйелім өзім айтамын да, Айкош, блин, столько работаю, бірнесе, даже машину не могу поменять деп. Ну, говорит, ничего, говорит, зато ты же работаешь, занимаешься тем, что ты хочешь, дейді да, это есть жизнь, дейді да. Сөйтіп жаңа анам да сөйтіп қолдайды, мамам айтады да, самый главный берекелі жұмыспен айналыс, чтоб елге ұнайтын, өзіңе ұнайтын, ақша қаражат ол келеді, егер жаңағы қалай айтсам екен, ақшаның артынан қуу болмайды деген. Сондықтан чего мы начали? Сені ұтқаным ғой, мен деген кейде бар ғой, өйткені реклама, реклама. Реклама. И мен реклама жарнама жасаймын. Көбісіне реклама мен жарнама кімге жасаймын? Мысалға мен досым бір бизнес ашады. Сенің жарнамаң маған ұнайды. Несімен? Өйткені профессионально жасайсың. Серьезно? Рахмет. Қанша тұрады бір пост? Енді әртүрлі. Мысалға кейбірлер, компаниялар атын айтпайын, бір Инстаграмда шыққан үшін 20 мың доллар төлеген кездер болады. Кейбір кезде ойбай шығарып бере салшы 200 мың теңге төлеген кездер болады. Кейде болады, достарым, бірнесе ашылды, тегін шығарасың. Көзқарасың. 20 мың доллар это круто. Но енді ол үлкен компаниялар ғой, олар ақша жарата алады. Аттарын айтпай қояйын, жарнама кетеді. Көп ондай бір. Product placement қолданасың ғой, иә? Кинода ма? Product placement мен жалпы өзім инвестор көмектеседі киноға, мен өзім свою работу перерабатываю. Имеется в виду, как сказать, перевыполняешь. Перевыполняю свою задачу. Мысалы, мне сказали, основной ғана, мен еще жасап беремін. Мысалы, маған біреу 2 сторис жасап берсе, маған 8 сторис жасап беремін. Мен де солай жасаймын. Имеется в виду, ол адам маған көңіл бөлді. До конца. До конца. Қалай айтсам, бір адам маған көңіл бөлді, өз ақшасын берді, ол енді бизнесмен өзіне бермесе де болады, басқа жұмыстары бар. Мен оған көп пайда алып келіп жатқан жоқ, жалпы кинодан көп пайда түспейді ғой, бірақ көңілім сыйлап береді, и мен оған хочу жаңағы перевыполнить. Сондықтан да маған көмектескен адамдарым, мен сұраймын, достарым болады, дос, сендерде не бар, зачем, дейді да. Я говорю, мен шығарып берейін. Жоқ, бізде ондай жоқ компания, чтоб сен Инстаграмда шығаратын. Я не знаю, онда бірінші. Хотя вот product placement, мысалы, Голливудте қатты пайдаланады ғой. Оларда шай, виски, автомобиль, бәрін пайдаланады. Бұлар біз всегда должны неге қараймыз, рынокқа. Мысалы, егер де Америка деп айтсақ, Американы салыстыру болмайды бізбен. Сейчас к этому придем. Америкада 360 миллион адам тұрады, Россияда 160 миллион адам тұрады. Бізде мысалы кетеді, Нұрлан, неге вечерний орган сияқты сондай уровеньде қонақтар шақырмайсың, Брэд Питт или вечерний орган әлі өмір сүріп жатыр деген сияқты. Вечерний органтың оның айлығы менен 100 есе көп шығар, проекттің жобасы көп, халқы көп, рекламный рынок, денег больше. Да? Соң байланысты бәрі. Мысалға біз product placement жасаймыз бизнес показке. Мен кейде жасамаймын, кейде тегін жасай саламын. Өйткені маған айтады, Нұрлан, 3 мың доллар бар, сен киноға кірейік, дейді. Мен киномды Африкаға барамын, 3 мың доллар. Сен лучше бермей қойшы, біз лишний раз даже сөйлеспей қой, уақыт мен сені тегін көрсете салайын. Я больше так выиграю деген сияқты, а то он договор қол қою керек, бірнесе, сосын оны бүйтіп көрсету керек кинода, я сценарий буду ломать. Сол сияқты product placement у нас сильно не работает. В Корее, мысалы, бүйтіп айтты, бір Кореяда продюсерлер айтады, Нұрлан, сен кино қалай түсіресің, дейді. Мен говорю, кино түсірем, кинотеатрға шығарам, сосын кинотеатрдан билет күтем, халық ұнаса, ақша қайтса, соның үстінен түскен маған жаңағы бір кішкентай пайдасы болса, пайдасы бар, болмаса болмайды. И кәрістер удивились, бүйтіп қарайды да, қалай сонда сенің киноң лотерея сияқты ма, дейді. Еркек лотерея. Получается, да, лотерея сияқты. Да, кино, мысалы. Болады, болады, болмайды. Болды, болмайды, лотерея. А сендер де Кореяда қалай десем, ойбай, біз кино
кино шығарын алдында уже біз пайда көреміз дейді. Қалай десем, мысалға киноға адам жиналады дейді. Кинотеатрда. Ол адамға біз бірнесе көрсетуіміз керек. Яғни киноның ішінде product placement болу керек. Ол product placement американский компания болмау үшін біз өзіміз ол шампунь шығарамыз да дейді. Сосын 5-6 ай біз өзіміздің актерларымыз бар дейді. Сол актерлар жуынып жүреді, реклама жасайды, сосын кинода көрсетеді. Біз кинодан емес ақшаны шампуньнан табамыз дейді. А кино это повод жаңағы прорекламировать шампунь. Ну, грубо говоря, это один из инструментов создать творческий контент, где будут люди собираться деген. Аналарға бет қараған кезде. Ну, ведь это разные... Содан кейін сен келдің, да, и этот завод по производству шампуня аш. Жоқ, мен андай ой жасап атқам. Жалпы бір ойын бастайын деп жүрген мен. Қазір қиын болып жүр, бір приложение придумать ету керек та. Ол приложенияға мен мысалға өзің бар, бізге де 100 шақты танымал адамдар, мен Инстаграмда подписчиктер бар, бәріміз айтамыз, осы приложенияға жазылыңыздар дейміз. Оған кезде 1 миллион, 2 миллион адам жазылады, сол туралы кино түсіреміз, ол приложение не істейтін, чтобы у него не был вопрос, зачем мы здесь собрались. Кино сол туралы ғана. И ол кино көрген адам где-то 15-20 минутта түсінеді, мынау кино емес, мынау призыв. А мен жалпы мен ана қаңтар айында проблем болды ғой елімізде. Жалпы үкімет енді халықты түсінбей отыр ғой. Үкімет айтқысы келеді де, біз Сомалидан жақсы тұрамыз ғой, үндемей жүре берсеңдерші дейді да. Мен айтам, бізді Швейцариямен салыстырайық, Норвегиямен неге салыстырмайды біз? Сол сияқты. И онда көп, чтобы не спорить много. Айтады ғой, не государство спрашивает, а что? У себя. Да, что ты сделал? Что ты сделаешь для государства? Сосядам көп ойлап жүрдім, қалай үкіметпен вообще не ссорится. Имеется в виду, жарайды. Сендердің формуларың бітпейді екен, играларың. Жарайды, жасай беріңдер. Бірақ халыққа мы должны придумать, мысалға қазір былай түсіндірейін. Қазақстанда теңізге шығатын жол жоқ. Да? Сондықтан біз кейбір қалаға тәуелдіміз. Көрші бір қалаға, үлкен қалаға, көрші елдегі қалаға тәуелді сияқтымыз. Өткен мұнайымызды сату үшін солардың трубасы арқылы сатамыз, газымыз сатын, солардың труба арқылы. Бірнесе істесек, сол қалаға тәуелді болып қаламыз, саяси, экономический. Соны біз я дей беруіміз керек та ол қалаға. Олар сол қала сөйтіп ойлай берсін, біз соларға тәуелді деп ойлап қалсын да. Бірақ біз бірақ біз өзіміз мына жерде технично басқа дүниені бастауымыз керек. Мысалға, қазір айтамын, Қазақстан бізде теңізге шыға алмайды ғой. Ол 20-шы ғасырдың, 18-шы ғасырдың формуласы ғой. Если ты в океан, в море не уходишь, у тебя, там дороже, да, поезд жолымен, корабльмен дешевле, да, доехать. Қазіргі заманда интернет пайда болды. Это океан, новый океан, новый мұхит, да, жаңа мұхит. Интернетті пайдаланып, біз ана трубалар керек емес уже. Яғни біз мұнайдан, ораннан бөлек интернет арқылы көп ақша табуымыз керек. Через IT, технология. Сол кезде біз независимость аламыз, реальный независимость. Ну, мен сөйлеу, біз, когда біз бүкіл экономикамыз ископаемый, жаңа мұнайға, ана мұнауға тәуелді болғаннан кейін біз көршілестермен должны с ними чай пить деген сияқты ғой. А егер біз интернет арқылы халыққа ақша табатын болсақ, интернет без границ деген сияқты ғой. Мен мынандай ой болған. Просмотр, комментарий, лайк, просмотр, комментарий, лайк сделает валютой. Да? Ну это и так валюта. А и так валюта. Да. Но ее сделать государственной валютой. Имеется в виду, это государство этим занимается. Государство, она же вот так смотрит, что лайки, Нурлан, что за лайки, что за просмотры. Нет. Нынешнее время ни один государственный канал вчера Агорде не помог ни в идеологии, ни в чем. Так посмотреть, они сколько государство тратит для на пропаганду, на государственные каналы, эти государственные каналы, да, там не буду ходить, но не все, но многие на пятом, на шестом, на седьмом месте, государственные газеты там где-то вообще там. Я иногда думаю, в правительстве они не понимают, что они эти люди подводят, имеется в виду, эти же телеканалы, они, например, такой был момент. Там президент айтым на программада про индустриализацию надо сказать. Вот это я говорю, а как сказать про индустриализацию? Просто так сказать, что галочка в аварду сказать, мы про индустриализацию сказали, это не работает. Сейчас они телевидение рушат. Бізде телевидение мықты істейтін мамандарды олар қашырт жоғалтып алды, фанаттарды. Мысалы, телевидениеде жұмыс істеу арман болу керек, өйткені телевидениеге біз жүгіріп барып сол жақта істеуіміз керек, мына подкаст деген сияқты. Айтайын дегенім, приложение. Приложение.
Это я просто мысль. Создаем приложение, приложение. Сожерге біз барлық Қазақстандарға, Қазақстандық болып кіріп алайық. Мысалы, 10 миллион қазақ болып кіріп аламыз. Ішіне ол қазақтар ішінде не істейтін білет. Потому что мы кино сняли про это. Он как книжка. Не істеу керек. Сожерге 10 миллион қазақ жиналатты. В Инстаграме можно открыть, оказывается, каждый телефонға 10 Инстаграм. Да? 10 парақша аша аласың. И жаңа 10 миллион қазақ 10 Инстаграмын ашып алады. Ол 100 миллион Инстаграм болады бізде. Қазақстанда 100 миллион Инстаграм аккаунт. Сөйтіп ол 100 миллион Инстаграм, мы, например, вдвоем поехали в Индонезию, открываем для народа, не для себя, для народа в Индонезию Инстаграм. И бізде бүл Қазақстанда күшті видеоларды индонезийске аударамыз, индонезиян актерларын, бір вайнерлерін алып, со жерде индонезийский Инстаграм жасаймыз. Сосын қазақтарға айтамыз, жазылыңдар аняқа дейміз. Сөйті 100 миллион адам... Гифтияқты. Жүнді, жоу, бұлар задачам біледі, оны ешін жасайын жатқанымыз. Там задача есть. Да. Это игра. Мен бұл әңгімен бұлай жабастайым. Мы в этом мире гости. Согласен? Все миллиардеры, президенты, никто не купил себе жизнь на 10-300 лет. Все мы уходим с этого земного шара. Да? Это, конечно, грустно, но, с другой стороны, весело. Да. Если мы знаем, что мы уйдем с этого мира, мы, наоборот, должны быть добрее друг другу. Чего там из-за джипа, из-за кресла, там, воевать из-за какой-то... Бәріміз күшті өмір сүрейік, то все равно никто не останется в этой мире. Да, и с собой ничего не заберем. И вот это мы должны осознать, тогда мы, это не грустно, наоборот, весело. Мы должны обниматься, у нас должны быть красивые мосты, мы должны не обманывать. Но это, конечно, легко сейчас сказать, и поэтому, чтобы не спорить ни с какими государственными структурными системами, создается приложение, мы говорим, один раз живем, давайте играть. Мы будем зарабатывать валюту на в интернете из ничего деньги. Валюту будем приносить Казахстан. Это как? Мы эти 100 миллионов аккаунтов казахстанских, которые знают, что делать. Мы им говорим, в Индонезии уже открылся наш Инстаграм, наш народный Инстаграм. Они подписываются туда. До этого мы создаем какой-то... Мы это узнаем у специалистов. Венчурный фонд. 10 миллионов казахов, которые вошли в это приложение, они все акционеры. Хоть пускай $10, мы все одинаковые деньги. Хоть мы вдвоем это приложение открыли, мы все одинаковые. Это игра такая, чтобы было все одинаково. И все от рекламы мы, короче, делим. Да, сейчас я тебе объясню. Реклама – двигатель экономики, это всегда. Чем больше интернет развивается, тем больше люди сейчас будут что-то продавать. А продавать как? Надо же, возьми мое. Это есть реклама. Да, меня посмотри, я такая. Весь мир занимается рекламой. Просмотры, лайк, комментарий превращаются в валюту. Получается, мы это должны государственную валюту создать. Мы в Индонезии открываем Инстаграм, пока еще мир это не узнал, надо быстрее сделать, потом узнает, нам запретят. Переведут еще вот это, да, все. Да, и мы зашли, мы на индонезийском снимаем вот эти Инстаграм, видео, все-все. И туда 100 миллионов казах подписываются, 100 миллионов аккаунтов, и у нас 100 миллионный аккаунт. И в мире он будет где-то на 7-м месте после, да, Кардашьян, после Криштиану Роналду, Месси. Да, сразу, да, же. И мы сделаем такое видео, снимаем за 50 тысяч долларов, хорошее видео, чтобы он был интересным в Индонезии. А в Индонезии 300 миллионов населения. И эти 100 миллионов аккаунтов, говорим, по 10 комментариев оставьте под это видео, это будет миллиард комментариев. У Криштиану Роналду самый большой комментарий, это 600 тысяч комментариев было. Комментарий, не лайков, да? 600 тысяч. У нас будет 1 миллиард комментариев. Это будет не просто... Сделаем Рональду. Сделаем Рональду спокойно в Индонезии. И теперь мы таких инстаграмов откроем в 100 странах. В Таиланд 80 миллионов населения, Малайзия 100 миллионов, в Таиланд 100 миллионов, там Мьянма, Бурвали, там Туркия. Нужно сделать это министром Инстаграма в Казахстане. Да, это даже не смешно. Открываем министр интернета, я не знаю, что грубо. Инстаграма. Да, Инстаграма, да. И в одном мире нет, только везде министр Инстаграма. И мы же Инстаграм ашамыз, да, и у нас будет 1,5 миллиарда подписчиков. По Юго-Восточной Азии, по всему миру приходим в Head & Shoulders, Coca-Cola и говорим, смешно вам, не смешно, но у нас есть 1,5 миллиарда, вот здесь миллиард комментариев, 200 миллионов просмотров каждое видео, у Роналда 30 миллионов просмотров, у нас будет 100 миллионов просмотров. И мы говорим, нереальные, этот, еще мы же не просто это фейковые казахстанские просмотры, мы же раскручиваемся, индонезийцы говорят, у нас Инстаграм появился, там 120 миллионов подписчиков, 200 миллионов подписчиков, они сами индонезийцы подписываются, и получается там будет 200 миллионов подписчиков, это мы будем уже на третьем месте в мире, на четвертом. Слушай, ну классная идея, Маганнайт. И смотрите, 1,5 миллиарда подписчиков. У нас в Казахстане, мы, например, сейчас в интернете, что вот это же контент для интернета. Казахша. О, кешлем сами. Сейчас біз интернетке Казахстанда, біз, жалпы интернет арқылы Казахстанда көп профессиялар пайда болды. Иә. Yeah. Дұрыс па? Блогерлар, вайнерлар, машина. Таргетолог. Таргетолог, маркетолог. Видеограф. Мобилор. Бәріміз целая индустрия пайда болды. Иә. Yeah.
Со жерде ол индустрия пайда болмайды, ол жерде ақша болмаса. Мысалы, айлықтар болу керек, төлену керек. Со жерде біз реклама жасаймыз. Знаешь, қанша адамдар машина алып жатыр, блогерлер үй алып жатыр, знаешь? 10-12 миллион долларын обороты бар Қазақстанның өзінше, өзінде 16 миллион, 18 миллион халықтың ішінде 10-12 миллиондық оборот бар Инстаграмда. Ну, я так думаю, может быть, больше. На скидку, да. На скидку. А представим, теперь у нас 1.5 миллиарда подписчиков по всему миру и увеличим её также в 100 раз. Мы с этого Инстаграма ежемесячно можем за квартал зарабатывать $1 миллиард. Это я так грубо посчитал, я там посчитал еще больше. Біз, классная идея. Біз ол $1 миллиард табамызда, онын напрямую халық может быть, может и будет получать там по 10, по $100. Но менде былай болған приложение. Мы не берем с этих денег, но мы все видим, что это миллиардтар жиналып жатыр. Сол миллиардқа біз мысалға $100 миллион 17 роддом соғамыз. Ультрамодный, чтобы біздің әйелдерімізді не переживаем, какой роддом они рожают, какие санитары, айлықтар, мощный медиктер. 17 роддомов по $100 миллионов за 1.7 миллиард. Все, роддом тему закрыли. Потом бізде қазір Инстаграмнан бүкіл звездалар қосылып, популярный адамдар, кішкентай балаларын еміне ақша жинап жатырмыз. Неге жинауымыз керек? Өзі сондай ауыратын балалар 180 ба 200 екен. Так сол 200 баланы емдей алмаймыз да не біз? Қанша біз? Ондай бізге анау... Біз әр кварталда бір проблеманы шешуге болады, е? Конечно, бізде мысалға Европада біз велокомандамыз бар да, оған $12 миллион ақша жаратамыз. Біз сол велокоманда ақша бөлеп отыр, біз Италияның, Францияның көрермендерін развлекаем. Эй, бізде өзімізде еще проблем не решили. Мы еще біз панты деген нәрсені алып тастауымыз керек та, даже мысалы көп деген бізге керек емес спорт түрлерінен даже ақша жаратпау керек пока. Мысалы қазір енді ладно, ол жақ кетпей қой. Сөйтіп айтайын дегенім, мысалға велокоманда $12 миллион жаратқан ақшаны осы Қазақстанға келіп, әр облысқа $1 миллион қойшы. Мысалы, Атырау облысында, Ақтау мен Атыраудың арасында $1 миллион белсеветпен кім бірінші келеді? Там, знаешь, какая гонка будет? Біздің өзіміз велосипедистер деп шығады, $1 миллион қойсаң. Зачем біз шетелге жаратамыз оны? Деген сияқты, мысалы, біздің боксерлары барады шетелге, Голливудта, Лас-Вегас. Саған срочно Ақордаға бару керек. Жоқ, Ақордаға мен... Бұл ойларымен, ойларын керемет қой? Жоқ, ол жерде мен керек емес шығармын. Керек болған кезде мен дайым. Ну, пока, наверное, не нужно. Методо, біз көп нәрсе жасай аламыз, ұрыспай ақ. Мысалға, без нефти, без урана, да. Без никаких вот этих полезных ископаемых. Пользуясь сегодняшними возможностями, которые нам дают 21 век. Да. Мысалға, біздің кеше француздарға футболдан ұтылып қалдық 8-0. Да, мысалға. Сөйтіп, ойбай, бәрі, біздің футболға ақша жаратпау керек. Каждый облыста футбол команды бар. Олар бір-бірімен ойнайды, стадион пустой, не ватыр. Эй, футболды да ойлану керек ке, так, Талдықорған мен Қостанай ойнайды, стадион пустой, не істеу керек? Вообще, футболды қызықтыру үшін FIFA-ға барып, жалыну керек, сөйлесіп, FIFA, давай біз Туран чемпионатын жасайық, түрк мемлекеттерінің арасында. Мысалы, Пахтакор мен Галатасарай ойнайды, Фенербахче мен Қайрат ойнайды, вот сондай стадион полный болады. И футбол развивается, и развитие идет, и зрительге қызық. Вот солай қарау керек. Креатив керек, креатив керек, любой жерге креатив керек. Сол сияқты мен жаңа бағана айтып отқан, егер де біз жай Инстаграмнан зарабатываем $1.5 миллиард, $2 миллиард, соған біз көп нәрсе жасай аламыз. Мектептерді соғасын, жолда соғасын. Енді ол пока менің қолымнан келіп атқан ойым ғой, егер де оған Ақорда қосылса, Ақордада информация көп қой. Мысалға, Ақордада көп мысалы нәрселер бар, которые... Ертең мысалы сені министр боп шақырса, барасың ба? Или депутат? Наверное, жоқ, потому что мен пайдалы болуым керек қой. Мысалы, мен ол кресло үшін бармаймын ғой бір жерге. Ол кресло бұрынғы формула мен. Мен кресло отырып алдым, мені қазір бәрі қорқады, мен қазір как подпишу. Ну-ка стучитесь в очереди. Нет. И мен мысалы қандай жерге баратын едім, егер де мысалы при президенте создается комитет национального патриотизма, комитет нашего будущего, комитет бірнесе, любое название, описание болсын, но комитет развития при президенте, там находятся все люди, Митсудо, манджарма адам примерно, и доктор, и пожарный, и альпинист, и там популярный, и непопулярный, все кредиты, и мы через интернет коллегиально решаем любую тему. Президент говорит, ну просто это неофициальный орган, но Ақордадан или президент говорит, друзья, ЛРТ соғамыз, а нужен ли ЛРТ за 1.5 миллиарда? Такой востор... референдум, да? Да, они говорят, и там нету эмоций, там брюгер, жағымпаздық, это же интернет, там голосование, никто не видит, кто за что проголосовал. И манджарм представитель народа, видит, туф, дауыс береді, да, и... Это можно делать через Каспий?
Да, через кабель, это ерунда. Имеется в виду, это опять же голосование. Халықтан сұрау, халыққа көңіл бөлу, халықтың жаңаға, как сказать, санасу. И тогда халық знает, о, мы вчера решили, отменили это, о, мы сделали это. Тогда ойын. Единство болады, бірлік да, болады. Ойын қос. И оларға да спокойно, олар да әкімдер наурызға бейт уверенно шығалады. Қазір бір әкімдер бейтіп жүре алмайды ғой. Yeah. Не за то, что, ну, они так создали свою ситуацию. Нұрлан, мен сені мен өнер туралы сұхбат жасам десем, сен саясатқа кетіп қалдың. Жоқ, мен саясатқа барым келмейді. Егер де сондай жағдай болса, мысалы, президент жанында шынымен де жастарды, шынымен де сондай совет құрылып, жұмыс істейтін совет құрылса, ол жерге әрине барғым келеді, өйткені көмектескім келеді елдің дамуына. Біз, мен сенем осы 10 жылда еліміз күшті мемлекет болып кететіне, но какие-то нюанстар бар, сол шешілу керек, это законы, справедливость деген сияқты моменттер. Сондықтан да мен больше, как сказать, креатив сол жақта. Кино, ол, кино, КВН, телевидение, ол мен хоббиім ғой. Основной жұмысым ол менде идеология, жалпы масштабный задачи деген сияқты, бірақ ол жерде возможность жоқ, не істеймін. Менің ойымша ол уже возраст, наверное, да? То есть опыт. Ну, бұл бір жағынан да тоже есть. Мысалға, мен бағана футбол туралы айтып жатырмын ғой. Мысалға, біз футбол енді ойнай алмай жатырмыз ғой, бірақ бәріміз аяқ, екі аяқ бар, Роналдо да екі аяқ, бізде де екі аяқ. Біз дух керек, да? Дух и все-таки среда. Среда керек, орта керек. Сондықтан да біз Европадан бір футбольный клуб сатып алуымыз керек, да? Леванта деген. Ол кеше 75-85 миллион доллар тұрады шығар. Соны сатып аламыз да, Левантаның Инстаграм 2,5 миллион подписчик қазір. Соның бағана 100 миллион аккаунт бар ғой Қазақстанның. Сол Левантаның подписаться етеді. Бірден. И ол Испаниядағы самый популярный инстаграм болып кетеді. Біз Левантаға жаратқан ақшамызды 2-3 жылда шығарып аламыз. Какой 2-3? Можно уже через 2 квартал. Иә, шығарып тастайсың. И шығарып тастайсың, Леванта бізге тегін түсіп қалады. Вообще сені министр финансов қою керек. Сол Леванта біз уже инстаграм арқылы ақшасын шығарып алдық қой. Уже анау жылдан бесплатный. Сол жақта біздің балдарымыз футбол ойнайды. И ол кішкентай балдар, Месси сияқты кішкентай балдармен конкуренция түседі. Олар өседі де, сборная Қазақстанда Мбаппе мен Звезда сияқты ойнамайды, а ох ты, біз столовыйда бұрын кезіскеміз интернатта, я вообще пар орта кіргізіп жүрмін. Орта, орта керек, да. Нұрлан, кешірім сұраймын. Да, Нұрлан, саған үлкен рахмет, өйткені рахмет, сен сондай глубокий адамсың ғой, аналитиксің, и бүгін менің ойымша біз сені басқа қырынан көрдік деп ойлаймын. Хотя вот саясат туралы сен айттың, мен не хочу давать сұхбат, да? Бірақ сол туралы да сөйлестік. Мен саған тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет өзіңе. Менің ойымша осындай жігіттер біздің елге и біздің мемлекетке қазір өте пайда болады деп ойлаймын. Сол үшін өзің ойынды не скрывай. Открыто. Я өзіңінде рахмет, әрине саясат туралы айтып кеткеніме кешірім сұраймын, бірақ ол саясат деп айтуға болмайды. Мы не ходим же в политику, мы говорим о нашей стране. А когда говорим о нашей стране, она превращается в политику, деген сияқты. Ну ты сам сказал в самом начале интервью, что сейчас, если раньше мы думали, что нам не нужно заниматься политикой, да, то тогда политика займется нами. Поэтому все очень логично. Поэтому саған үлкен рахмет. Честно, хотели записать интервью полностью қазақша, но не получилось. Но мне кажется, очень много было полезной информации. Нұрлан Қоянбаев бүгін біздің студиямызда. Үлкен рахмет.